Assalamu alaikum. Ал, құрметті ағалар деп айтайын. Біздің подкаст Шапағат подкастқа қош келдіңіздер. Алматыдан ат терлетіп, бізді қолдап. Енді жалпы қонақтарымызды бүгін таныстырып кетейін. Қайрат ағамыздан бастайық. Қурманбаев Қайрат, біздің Нұр-Марак университетінің проректоры, PhD доктор, доцент. Және Сабдин Асқар, ислам танушы, теолог. Немен официально таныстырайық, ресми. Кушкалиев Qayроlla. Hoş geldiniz. Bizden Атырау облысының Дін істер басқармасының басшысы. Рахмет. Hoş geldinizler. Қайрат ұстаз, hoş geldiniz. Қалай шығып келдіңіз? Artık сіздің историядан көріп өтедім. Келедім болды деп па. Енді алдында біз жағдайлармен келе алмай қалдық. Біз осы подкастың алғашқы түсірілімін сізбен бастаймын деп айтқан еді. Онымен денсаулыққа байланысты болмай қалды еді. Қазір енді сәт түсіп Рахмет. Сізге рахмет. Батысқа, Атырауға ат терлетіп, енді бір келелі сұхбат құруға, енді бұндай форматта алғаш рет қатысып отырық. Енді мен университет Нұр-Мубаракты барша білет жалпы еліміздегі. Енді барлығы білет дегенде жай халықта көріп отыратын болса, Нұр-Мубарак Ислам мәдениет университеті елімізде 20 жыл болды. Қазір Қазақстан қоғамында діни кадрларды, ислам танушы, дін танушы, соңғы кезде теолог мамандарды, араб ағылшын тілін меңгерген мамандарды дайындаудағы бірегей университет. Сол жерде Қазақстан тарапынан басшылықта 4-ші жыл қызмет етіп жатырмыз. Елімізде 2015 жылы алғаш рет ислам тану мамандығы бойынша докторлық қорғадым. Сіз біріншісі ғой да? Ең бірінші демесі. Енді негізі елімізде Түркиядан қорған ислам танушы докторлар бар негізі. Бірақ елімізде 2012 жылы ислам тану мамандығы білім және ғылым министрлігі тарапынан бекітіліп, арнайы мамандық ретінде шифр беріліп ашылды. Сол жылы магистратура, докторантура бағдарламалары ашылып, біз мемлекеттік грант негізінде оқыдық докторантурада. Қазір бізде бірқатар отандық ислам танушы докторлар бар. Осы өткен жылы Қазақстандағы дін танушылар конгресі бар, республикалық. Соған төраға ретінде мені тағайындады сол министрлік тарапынан. Тағы басқа, енді оның бәрін. Сіз қайда тудыңыз, қай жақта тудыңыз? Туып өскен жерім Ақтөбе облысы, Мұғалжар ауданы. Негізгі оқу, қысқаша айтып кететін болсақ, негізі мен мектептен кейін Жұбанов атындағы Ақтөбедегі педагогикалық университет бар. Сол жерге тапсырған болатынмын. Одан кейін сол Ақтөбеде білім алып, мен Алматыға бардым. Дінтану факультеті, е? Жоқ, ол кезде дінтану жоқ, филология. Алматыға мен қазіргі таңда Абылай хан атындағы халықаралық қатынастар әлем тілдері университеті бар. Сол жерге мен грантқа түстім, дінтану. Сол университетте оқып жүріп, мен Ливия араб жамахириясына кеттім. Сол университеттің жолдамасымен. Ливия. Солтүстік Африкадағы араб елдерінің бірі. Ливияға жолдамамен барып, сол жақта 2 жылдық не бар, колледж бар. Соны мен 1 жылда бітірдім. Сосын 4 жылдық университеті бар. Соны тамамдадым. Содан кейін... Ол жерде ислам тану ғой да? Ол жерде ислам тану. Таза ислам тану мамандығы. Ислам тану және араб тілі. Содан кейін 2007 жылы мен Қазақ ұлттық университетінің дін тану бөліміне магистратураға түстім. Грант негізінде 2009-да оны бітіріп, сол жылдарды мен Нұр-Марак университетінде және шетелдер іскерлік карьера университетінде қызметте жүрдім жалпы. Оқу магистратура бітіргесін. Содан кейін 12 жыл жа айтқандай докторантура, 15-те бітірдік. Содан бері сол осы бағытта қызмет етіп келеміз. ғылми зерттеу орталығы болған сол жерде жетекшілік еттім. Сосын экстремизмнің алдын алу қарсы, жаңағы экстремизмнің алдын алу, терроризмге қарсы бізде институт болды, орталық. Ол жерде де жетекшілік еттік. Сөйтіп қазіргі таңда университеттің бізде проректор Қазақстан тарапынан, ректор Мысыр елі тарапынан, бірақ жалпы кейбір міндеттемелер ректор міндетін атқарушы ретінде біз Қазақстан жағынан ғой. Осындай. Бәрекелді, қош келдіңіз. Керемет ақпарат. Асқар Ұстаз, сізде өзіңізді қайда тудыңыз, қайда оқыдыңыз деп? Мен негізі бағана айттым ғой, бірінші рет келіп отырмын. Осындай подкаст, жалпы медийный тұлға емеспін. Өзімнің салам бар. Негізінде түрмеге келгенмін, Атырау облысының түрмелеріне. Өзімнің осы жақта онлайн оқып жүрген шәкірттерім бар, мекемелерде отырған. Соларға келіп отырмын, жусан операциясымен қайтып, қазіргі таңда сабақ алып жатқан кісілер бар. Негізінде қызметім соларға байланысты, Қазақстан болсын, басқа елдерге болсын, сапарларым тек осы радикализм, дерадикализация тақырыптарымен жүрем. Бірақ осындай бірінші рет подкастқа түсейін деп отырмыз жалпы. Атым Асқар, фамилиям Сабдин. Көкшетау облысының тумасымын. Қазір енді Ақмола облысы болып аталады. Бұрын Көкшетау облысы болды. 79-шы жылғымын. Жалпы сол Кенесары деген бабамыздың туған ауылынданмын. Кенесары ауылынан, Бурабай ауданы. Сол жерде тудым, өстім, әлі де тумаларым барлығы сол жерде деуге болады. Жалпы дінге 13 жасымнан бері келдім. Құдаларым бар, сол кісілердің себебімен намазға бастадық. Одан кейін ол кісілердің себебімен белгілі Турциядағы Құран оқу курстарында оқыдым. Одан кейін елге қайтып, Зайырлы университетте оқыдым. Одан кейін Ресейде имамдық қызмет атқардым. Мына көршілес Волгоград деген қала бар. Сол жерде бас имам болдым, қаланың бас имамы. Одан кейін жалпы Ресейде Москва Ислам колледжі деген колледжі бар. Сол жерде біраз жылдар бойы қызмет атқардым. Одан кейін Қазақстанға қайтып, бірақ сол Ресейде имам болып жүрген кезде Ресейде екінші соғыс болған. Мына Шешенстан жақта. Содан жамағаттың арасында осындай радикалды ойда жүрген азаматтар көбейіп кетті. Олар біраз жамағатты азалуға бастады. 2000-шы жылдар. Содан кейін сол жерде біраз радикалдардың көзқарастарымен танысуға тура келді. Содан кейін Қазақстанға келдім. Жалпы 2011 жылға дейін әртүрлі сауда, әртүрлі бағанағы кәсіппен айналыстым. 2011 жылы, бірақ одан бұрын 2006 жылы осы сәләфизм ағымы туралы бір кітапша жазған болатынмын. Сол кітапты бір кісілер оқыған. Ол терактан 5 жыл бұрын болған әңгіме ғой. Содан теракт 2011 жылы Ақтөбе облысында теракттар болды, сосын Атырауда болды, Таразда болды, басқа да облыстарда болды. Содан кейін осы дерадикализацияны жазыпсың ғой дегендей бір кісілер себепші болып Ақтөбе облысына барып 5 жыл сол жерде ансар оңалту орталығының басшылығында қызмет атқардым. Тікелей осы радикалдармен қазірде атқарып жүрген жұмысымды негізінде сол жерде бастаған болатынмын 2011 жылы. 2016 жылға дейін сол жерде жұмыс жасадым. Февраль айында 2016 жылда Алматыға қайтып келдім. Содан кейін өзім біраздан бері ниет етіп жүргем, қайтадан бағанағы бұрын оқыған нәрселерді еске алайын. Сосын Нұр-Марақ университетіне келіп 2 жыл магистратура оқыдым. Әрине бұл қызметтермен қатар жүріп оқыдым, себебі облыстар шақырады, мына көрші елдер шақырады. Содан кейін ол магистратура біткеннен кейін докторантураға түстік. Осы биыл докторантура бітті, Құдайға шүкір. Енді қорғауымыз бар, ислам тану мамандығы бойынша. Және қазіргі таңда осы жалпы 10 жыл болды. Осы дерадикализация, радикализация тақырыбымен айналысам. Көп ондай медийный тұлға емеспін. Өзімнің тақырыптарым бар, жеке радикализмнің себептері, факторлары, катализаторлары дегендей. Осы негізгі бағанағы жұмыс жасайтын салам, осы сала, осымен айналысып келе жатырмын. Атырауға да міне Қайролла Дүйсешұлының шақыруымен қаншама бір 5-6 ай болып қалды. Осы жердегі 2002-меде Сириядан қайтарылған ер кісі мен әйел кісілер отыр, жазасын өтеп. Сол кісілерге онлайн форматта апта сайын сабақ берем. Хадис білімі бойынша, ақиданың бір актуалды тақырыптары бойынша дерадикализация. Кеше келіп сол негізге келу себебім да сол мекемеде сабақ алып жүрген кісілерден бір рубежный контроль ғой, рубежный емтихан алып келдім, я тестированиядан өткіздім. Вот, бәрі жақсы өтті. Құдай қаласа, ол кісілерге бір белгілі бір сертификат беріп, екінші сатысына көтерілеміз. Дерадикализацияның қазір кішкене де болса бір белгілі радикализмнің белгілері бар. Біздің шығарған қорытынды бойынша сол тақырыптар бойынша жұмыс жалғастырамыз. Екінші сатысына өтіп, бағанағыдай көбірек бізде енді білесіз ғой, усул фиқ деген пән бар. Сол усул фиқке көбірек мән беріп, ана жалпы бастарындағы деформацияға ұшыраған құндылықтарды, ұғымдарды дұрыстауға тырысып жүрміз енді. Негізгі осылай қысқаша өзімнің қызметімен, өмір жолымен таныстырдым енді. Рахмет, Алла разы болсын. Ал Қайырлы Дүйсешұлы, сіз өзіңіз таныстырып жүріңіз. Біз сізді танимыз енді. Енді бүгінгі қонақтардың бәрі мынандай подкастты оқып шығу екен. Мен де оқытым жоқ негізі. Мен де бірінші рет келіп отырмын, я. Бұлай жалпы енді өзім таныстырсам, Qayроlla Кушкалиев, осы Атырау өңірінде туып өстіміз. Халық айтады ғой, қай районнан дегенде, енді бізде райондар көп, район жилгородок дейді, авангард дейді, мана первый участок дейді. Сол халықтың аузындағы сөз районның, біз туған жердің районның аты Кеткірай дейді. Қай жақтан дегенде Кеткірай дейміз. Ол енді Атырау халқы біледі, неге Кеткірай деп айтылатынын. Сол жерде туып өстік. Сосын енді осы 2000 осы совет Гагарин школын бітірдім. Гагарин школын бітіргеннен кейін сосын енді совет одағының кеңесі болғасын әскери қызметімізді атқарып келдік. Бір жылда енді бір жыл 3 ай сол Ауғанстанда болдық. 18 жасар баламыз ғой. Айтайын деп отқан Талибан енді қазір менің әріптестерім талибандармен қазір соларды зерттеп кім екенін етіп отса, мен сол кездегі 86 жылы, 87 жылы талибандармен кездескен кезім сол кезде. Біршамен кездесіп кетті осы. Бірінші рет көргеніміз сол талибандармен еттік қой енді. Совет үкіметі сол кезде талибандармен сол қатты болатын болар. Енді соғыстық деп айтпай қояйық. Соғысқан ол біздің ата-бабаларымыз ғой енді. 41-45-тегі. Сол сондай қақтығыс деп айтайық, иә. Енді содан кейін келіп әрбір бір жұмыстар жасадық, қара жұмыс жасадық, сосын барып осы мына Гурьев дейді ғой ол кезде. Гурьевтің бағана педагогикалық институтына түсіп, дінтанушы маманына соны 4 жыл оқып жүріп, бір жағынан оқып жүргенде сол бағана енді спорт саласы болғасын, ол кезде бағана карате дейді, анау дейді, мынау дейді, соның соны бір жақсы меңгеріп, осы динамо бізде мына қазір полиция дейміз, ол кезде милиция, соланың динамоның өздерінің спорт залында сондай милицияларды бір үйретуге ұсыныс түсті. Сол милицияларды сол группа болып, группашып милиция әріптестерімізді үйретіп жүргенде көзге түсіп қалып, бағанағы ол кезде 92 жылы мына 91-92-де батальон милиция ашылды Водников поселкте. Соның командирі көріп қалып, ол кезде орыстар ғой бәрі енді. Шақырып алып, осындай ұсыныс түсті. Бағанағы менде спецрота бар, сол спецротаны үйрету керек, келшейші жұмысқа деп. Мен айтам, мен оқып жатырмын. Оқуыңды сыртқы оқуға ауыстырды. Бізге кел, мен үйтем, бүйтем, сол бағанағы стимул ретінде бір жас болғасын мені қызықтырғысы келген болар. Енді бізде қазір көп офицерлер кетіп жатыр, орыстар, өзі орыс сонда. Бағанағы пәтерлер бос қалып атыр, жас семья болсаң, мен саған пәтер берем деп, сондай нелетті. Қызықтырып, иә, мотивация ретінде. Сол жаққа сосын екінші курстан сол бағанағы сыртқы оқуына ауысып, сол жаққа призывать етті мені. Сөйтіп, өз жерде бағанағы әскериді санасақ, бір кішкене перерывтан кейін, кішкентай перерывтан кейін, 1-2 жылдан кейін, 2 жылдан кейін, мен осы әскери қызметімді сол Водников поселкісінде әскери бөлімінде арғарай жалғастырдым. Сөйтіп, енді bir neşe huzurlu organlarda жұмыс жасап 14-ші жылы жылдың аяғында зейнеткерлікке шығып сол зейнеткерлікке шығып өзім денсаулығымды бағанағы кішкене бір ретке келтірейін деп Алматыға өзіміздің афганский госпиталіміз бар ғой енді сол жаққа барып бір екі демалыста емделіп келіп қолыма газет түсті Атырау облысында дін істер басқармасында Енді ол кезде уже енді намаз оқимыз дегенде бізде сол дін істер басқармасында бас маманның орны босады, соған конкурс жариялаған екен. Конкурс жариялап, сосын былай ойлап, енді әлі емделіп келдім. Госпитальде жатып я, анау-мынау дәрілер құйды, мотивация бар. Ары қарай тағы қызмет жасауға я. Енді жас отан үшін, ел үшін қызмет жасауымыз керек. Халқымыз үшін деп сол жаққа жайлап бісмілләмізді айтып, бір айдай дайындалып, 12-13 заңнан тест өтеміз, өтесіндер деді. Барғанда сол бізге айтты, осылай тест өту керек деп. 2 рет пробный тапсырып, 3-шісімді суытпай сол тапсырған күні келесі күнге сразу таңертең барып бағанағы тестім тапсырып, сол тесттен аман есен өтіп, бағанағы сдал деген қолыма нені алып. Сол бардым, бір орын бос екен, сосын сол айтқан орынға бір екі адам болды, мен сосын тағы бір азамат жігіт болды. Соның ішінде бағанағы енді қарап, ол кезде Еркінбек Шоқай. Танитын жасындар енді белгілі еліміздегі ислам танушы. Сол дін істер басқармасының басшысы болып отыр. Сол бағанағы собеседование дейді ғой. Собеседование 3-4 кісілер отырды, кіріп, сол кісінің алдынан отырып, сұрақтар қойды, заң жағынан сұрақтар қойды. Сосын ол кісі енді Біздің енді дін істер басқармасының традиционный сұрағы Құранда қанша сүре деді ол. Традиционный сұрақ дейді ғой енді. Дұрыс қой, сала сол болғасын, дін мәселелерді қарағасын сол Құранда қанша сүре бар, қанша не бар деп бағанағы соң бірінші сүресі қайсы, соңғы ақида кірсін деп отырмын. Иә, соңғы аят қайсы деп соны традиционный енді өзінің сұрақтарын қойды. Біз енді осындай бірақ енді мемлекеттік бағанағы орган болғасын, өздерінің традиционный сұрақтары болды. Бірақ енді мемлекеттік орган болғасын, әрине, ең басты бірінші заң. Қанша заң білесін, қандай нелер сол. Содан өтіп, сосын артына хабарын береміз деді. Бір күннен кейін ба дейміз. Бір күннен кейін сол телефон соғып, сіз қабылдандыңыз, осылай-осылай жұмысқа келіңіз деп. Сол жұмысқа келдік. Сол 2015-те бас маман болып келдім. Дін істер басқармасына Атырау облысы бойынша Сосын 2016 жылы сентябрь айында бір жыл жарымнан кейін деп айтайық. Бір жыл 16-сынан бастап сентябрь айында ол кісі ары қарай оқуын жалғастыруға кетті. Сол жерге әкімнің бұйрығы шығып, Нұрлан Асқарович Ноғаевтың бұйрығы шығып, сол жерге басшы болып тағайындалдым. Мына сол енді қазір қанша 5 жылдай болды, сол 2016-тан бастап санасақ. Осы орында, осы лауазымда деп айтайық, халқымызға қызмет етіп жатқан жағдайымыз бар. Рахмет. Біздің ағамыз бала кезден бізді былай ұстайды. Өзі жаңа карате, не, рукопашка дейді. Сол мысалы әлі қалып қойған бізде бар ғой. Жаңа аяқты көтеріп, теуіп, айналдырып, вертушка жасау. Әлі қалып қойды бала кезде жасалған нәрсе бар ғой. Кит край неге екенін түсінбей қалды. Кеткрай деген атыраулықтар түсінеді. Бірақ сол жер туды ғой. Менде сон пробел болып қалды айтқаным. Десеңіз бағанағы Атырау халқы оны біледі деген 30-шы жылдары корейстерді басқа да ұлттарды переселение жасады ғой. Депортация өздерінің тұрып жатқан енді корейстерді Дальний Востоктан жасады. Содан қазақ халқы ол кезде корей халқын танымайды. Танымайды. Баяғы айтатын сары Қытай дейді. Сарқытай. Енді корейстерді алып келгесін, көздері бәрі, енді не ғой? Қысық қоя, көздері қысық, ананы көріп қалады да Қытай деп, сосын сол көбінесе, мына біздің Атырау облысында корейстерге мына не жақ бар? Қазір Бейбарыс ауылы, бұрын Чкалов, көбін сол жаққа жіберді, мына егіне кетті ғой енді олар. Көріші бар, басқасы бар. Сондай қабілет нелері бар, е? Ал қалада тұрам дегендерді алтта сол біздің тұрып атқан аталарымызбен бірге араластырып жерді сол. Сол араластырылған жер сол жайықтың жағасынан оларға сол участке беріп, сол жерде сол бағанағы ол сол район бағана Киткрай район деп кетті. Ана Кәрес деген танымайды, Қытай. Мысалға Каскрай деген Семей палатинсте бар, иә? Район Каскрай дейді. Бізде сол Киткрай деп сол халықтың айтып кеткен район. Официально ол енді Киткрай емес. Иә, сол енді сол Киткрайда, мысалға Киткрайда сол Қуспан Мола көшесі, қазір Қуспан Мола көшесі, ана мешіт көшесі. Бұрынғы Самаркандский дейтін еді сол. Самаркандский көше. Сол көшеде туып өстік. Сол көшеде мысалға Бейбітте сол үйде қара шаңырақта дүниеге келді. 2 жыл өзіміздің бағана айтып отырмыз, бағана спартанское воспитание деп. 2 жыл сол 2-ке толғанша сол болды. Сосын мен 2 жылда бұл 2-ке толғанда мен 86-та армияға кеттім. Сол кезде уже қатты ұстадыңыз ба? 2 жасқа дейін. Сол кезде бұны бағана гимнастика, шпагат, акробатика, бағана соны лақтырамыз, аяғын бүйтеміз, ана турник бар сол кішкентай кезінде ана бала мына біз қызық көреміз ғой. Бұларды шешіндіргенде мына бұлшық еттер доп-домалақ бар ғой кәдімгі. Ана құттай баланы кішкентай кезінде дене шынықтыру бір упражнениялар жасатсаң, жасатпаған баланың иықтары тіп-тіке болады. Ал жасатқан баланың иықтары кәдімгі шығып, домаланып, мынандай нелер, качоктардың балдары қысып, сондай болса. Қалып қояды, ол сол сөйтіп қалып қояды. Соның сол кезде мен ойлаймын, сол қандай темперамент бересің кішкентай кезінде жыбырлатып, сол енді әлің кейін шейін жыбырлап жүр олай қарағанда, сахнада да жыбырлауы, бағанағы орында тұрмайды, сол қазірні. Үлкен рахмет, өте керемет жалпы танысу. Мен енді бана бізде сұрақ жоқ, Қайрат ұстаз, жалпы мен бірақ біз жақында бір не істедік, жаңағыдай, қазіргі жастар туралы талқылады да, мысалы 2000-ден былай, жаңа поколение Y дейді ғой, поколение Z деймі. Олармен жұмыс жасау бөлек. Мысалы, қазір сіздерге енді әлеуметтік желінің балдары ұрпағы ғой, бұл айтқанда. Сіздерге жаңа университетке енді әртүрлі адамдар түседі. Университет туралы сөйлесек, әртүрлі адамдар түседі. Қазіргі қандай жалпы жастар, мысалы, біз оқығанда 2006-та түскенде Нұр-Мараққа бір Нұр-Марақ маған не болып көрінетін еді андай бар ғой. Бір тақуалықтың несі көрініп тұрады. Білмеймін, солай көрінді маған. Бәрі бүйтіп көп не жоқ андай бар ғой. Өші қыздарды көрмейсің, ауырысы басқа е, сен де солай жүресің, сондай бар ғой, кәдімгі өзіңді бөлек бір тазап шыққандай болып бар ғой, бір қасиетті бірандай, қасиетті жерге барып келгендей, сондай ауыр болып тұрады да. А қазір қандай жастар, жалпы жастармен жұмыс жасау, олардың, мысалы, айтады кеше Асхат деген досым айтады, олар қазір, мысалы, бір жұмысқа аласың, олар жаңа біз сияқты жұмыс жасасып кетпейді, 2 ай жасайды, ұнамай қалды ма, басқа жерге ауысады. То есть олардың сондай қазір, фрилансер дейді ғой, қазіргі тілмен айтқанда. Соны байқадыңыз ба, еле байқамай жүрсіз ба, сол туралы кішкене сөйлессек, жастармен, жастар туралы. Әрине, ол әр кезеңінің өзінің талабы, заңдылықтары болады. Жаңа сен айтқандай Нұр-Мараққа мен бұрын барған кезде сондай еді, қазір ондай емес деген сөз түсініп тұрмын да. Ол кезде Нұр-Марақ емес, өзің сондай болғансың ғой сен. Адам өзі алғашқы кездерде бірінші дінге жаңа келген кездерде шал өзгеше болады. Кейін көп нәрсе біліп, түсініп. Енді әрине ол адамға да байланысты. Сосын енді университетті алғашқы кезде ол кезде шағын жылдан жылға бізде қазір жастардың легі көп қой. Жалпы бұл дінге қызығушылық, оның ішінде исламға бет бұрушылық, бұл әлемде, Қазақстанда емес, әлемде қатты дамып тұр. Онда тенденция бар. Қанша исламға қара күйе жағыла берсін, фобиялар қаншама таңылып жатсын, бірақ әлемде қатары көбейіп жатқан дін ол ислам. Оны Құран айтып кеткен, «Лиузхираху аля дини куллих» деп Пайғамбар саламды барлық діндерден исламды үстемеуді үшін дейді. Мысалы, бірнеше аятта келеді. Бірақ Европа, 2 Америка, солтүстік оңтүстік, барлығы ислам жоқ жақты жалпы. Барлық елдер христиандық, протестантизм болсын, католицизм. Мына жақтағы Индия, Қытай, алпауыт миллиардқа жуық, миллиардтан астам халқы бар елдер, оларда ислам елдер емес, көрдіңіз бе? Бірақ Құран не деп тұр? Пайғамбар салаллаху алейхи саламның, Мұхаммад салаллаху алейхи салам, исламды барлық діндерден үстем ету үшін жібердік дейді Алла Тағала. Демек бұл сүйінші, кемел келешек жарқын болашақ ол исламдікі. Мұсылмандардікі ма білмеймін, бірақ исламдікі. Енді бұл оған қазіргі біздің жағдайымыз куә. Қазіргі жағдай, ситуация қарап отырсаңыз, қанша дінге қарсы фобиялар көп қойынды, неше түрлі қазір не болса да қандай экстремизм, терроризм, радикализмнің бәрі исламмен байланыстырылады. Жақсы. Бірақ қарап отырсақ, мешіттерге келіп жатқан, біз қарапайым күнделікті мешітті өлшейтін болсақ, жастар деген өте көп. Қазір мешіттерге қанша салынып жатса, сыймайды жастар. Демек, исламға бет бұру, қызығушылық, исламды үйренуге деген қызығушылық жылдан жылға қатар өсіп келе жатыр. Оған біздің кішкентай университеттің өзінен біз көреміз. Бұл бізде қазір 1800 студент бар. Осыдан 3-4 жыл бұрын 1000-ға жетпейтін. Мысалға, ол алғашқы сіздердің көрген кездерде ол шағын, ескі корпуста, екі этажды, әрине бір не болған шығар, уют көрген жастар, бірақ енді кеңейді, сосын бірқатар мамандықтар ашылып жатыр, кеңейді, сосын қазіргі заманның талабы бар ғой, айтқан жастардың көзқарасы, дүние танымы басқа қазір. Оларға солай біз енді қарым-қатынас жасауымыз керек. Қазіргі біздің түсінігімізде бұрынғыдай емес, студентке сен қазір сапалы білім беру керексің, оның жағдайымен санасу керексің. Әйтпесе қиын, кейбір студенттер сені министрлікке шейін жазады, неше түрлі соцсетке жазады дегендей ғой. Бірақ біздің қазіргі университетте пирамида болса, соның басында студент. Біз қызметшіміз. Өйткені университеттерде барлық ұстаздардың қаражаты, университеттердегі қызметкерлердің қаражаты сол студенттің төлем ақысымен келеді ғой. Студент бар болса, жұмыс бар. Студент жоқ па, жұмыс жоқ деп түсінсек, сонда біз студенттерге жағдай жасауымыз керек. Олар қазіргі мына заманның студенті қандай нәрсені қабылдайды, қалай қабылдайды, соған қарай біз икемделуіміз керек. Методологияны да, білім берудің жағы, мысалға, бізде ислам танудың проблемасы не? Ислам тануда орта ғасырлық мұралар. Ислам тану өзі орта ғасырда дамыды, шарықтау шегіне жетті. Негізгі құнды, маңызды, әргелі кітаптардың барлығы орта ғасырда жазылған негізінде. Ал орта ғасырда негізгі тіл, ғылым тілі не болды? Араб тілі болды. Араб тілінде жазылды классикалық кітаптар. Сол үшін олар 15 том, 10 том, 20 томдық кітаптарда мысалы. Оның бәрін қазіргі кредиттік жүйеде 15 апта, әр аптада бір мүмкін 50 минут сабақта ол ілімді беру оңай емес. Қазіргі жастар саған ұзақ дүниелерді оқымайды. Үлкен 300-500 бет кітапты ешкім оқымайды қазір. Оларға сығып, алып, қорытындылап жаңағыдай беру қажет. Қазіргі жастардың енді әрине кітап оқу мәдениетте төмен, көпшілігі барлығы демей қойық. Және қабылдау да қиындау, оларға жаңағыдай көп сөзіміз, оларға мүмкін инфографика керек, оларға слайдтар керек, сондай. Сол үшін біз барынша солай тырысамыз түсіндіруге. Мен де енді жаңа болдым ғой, енді мен қуанамын сіздің жаңа университетті қалай дамытып жібергеніңіз, жаңа технология өте керемет. Бейбіт, сен айттың ғой бағанағы Нұр-Марактың несіне қоршалып тұр ғой енді, соның алаңына кіріп келгенде ауыры басқан деп. Жақын арада осыдан бір 5-6 ай бұрын болар, Қайрекең біледі, біз сол Нұр-Маракқа жусан операция, арнайы операциямен ауылға, елімізге оралған қыз-келіншектерімізді апардық, бостандықта жүрген. 7-8 келіншегімізді, соны сол жаққа апарып, олар сол Нұр-Марактың кіреберістен бастап, табалдырығына, шарбағынан бастап, маған жаза бастады ғой. Кәдімгі бәрі жаза бастады бар ғой. Мұнда ауыр басқа, мұнда адамдар басқа. Біз басқа бір неге түскен сияқты болыпты. Екі күн семинар болды, екі күн ular mağan sol yük günün içinde 4-5 kız yazdı var o. Kanday sezinbe jürgenlerin, kanday biz onların bizim maksatımız kanday oldu. Onlar mesela ters ağımda jürgende teolog mamandardı, imamdardı. Бағана Нұр-Мұракта тек қана сол бір үкіметке бағанаға билікке қызмет ететін деп олар ондай маман емес қой. Олар жамағатқа, еліне, дініне қызмет ететін адамдар ғой. Бұлардың көзқарастары бағанаға құзырлы органдарға қызмет етеді деп сөйтеді. Ол сол көзқарастарын бағанаға болдырмау үшін, миыларынан шаю үшін biz sonday bir şeşimge kelip, so jaqqa bir kelisip, qayrakengderge zvanda bir 2 gün seminar bizge ötkiz ala, ana ortalık bar go. Sol ortalık mamandarına jiberdik so jaqqa. Olar sol bir gün seminardan keyin mə, 2-nji gün ayda mağana jazbayma. Odan postlarında jazıp şığarıp atır. Biz osınday vaşe manağa kelgeninin özünde de kelip mağana aytıp atır. Tağı da bolsa eksin, künder jetpey qaldı deydi. 2 gün bizge az boldı deydi. Anda sonday mamanlar oturduk ya. Biz bayağıda başka gözgarasta oluyorduk. Akazvaysa Nur-Marak şınımende de dini mamanlar dayındaydı. Ortalık ekin, orada koydu. Onlar bilmiydi o. Onlar bilgen çok ya. Közleri aşılıp kadımgide bağanağı aytadı o. Sezimleri başka olup getdi. Şengber'de jür o. Ya. Sonda endi onlarda onlar vakuum boldu. Mana Ачекең onlar o kişiler de жақсы biledi, как 5 пальцев. Орысша айтқанда. Сол вакуумда болды. Олар информационный вакуум. Оларға тек қана өздерінің бағанағы теріс ағымның беретін ана лидерлары берет-беретте басқа сырттан келетін жақсы нәрселерді бермейді. Көрдіңіздер ме? Жақсы нәрсені білмейді. Ана сол сияқты барып көргенде Алматының табиғатын көргенде, еще бір күн бір жарты күн ба, оларға сол Алматының қараңдар, нетіндер тұрған жердің өзі саған жетеді. Сол жерде сол аурасы басқа деп кәдімгідей рахметін айтып. Енді аурасын басқа болып, біріншіден ауасы таза, жоғары жақта. Әл-Фарабидің бойында. Біріншіден, екіншіден жалпы руханият бар ғой. Өйткені қараңыз, университет мемлекеттік енді білім және ғылым министрлігі тарапынан бізге гранттар бөлініп, мемлекет белгілі бір деңгейде қолдап отыр. Енді қараңыз, сол мемлекеттің грантына біз не оқытамыз бұл жерде? Қараңыз, 4 жыл бойы студент Құран оқиды, Құран ілімдерін оқиды, пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам хадистерін оқиды, хадис ілімдерін оқиды, ислам теологиясын, исламның ақидасын оқиды. 4 жыл бойы ақида пәні бар, мысалға. Бұл негізі СНГ дейміз ғой, мына бұрынғы кеңес үкіметіне қарасы елдер кеңес одағында. Соларда бұндай ондай университет көрген жоқпын, мысалы. Біріншіден 20-ның үстінде араб ұстаздар, ғылым докторлары өз қаражаттарына келіп сабақ беріп жатыр. Біздің мемлекет бір тиын төлемейді. Біріншіден үлкен ерекшелік. Және 4 жыл бойы біз ислам танудың іргелі негізгі пәндерін оқытамыз, мысалы. Және ол пәндерге мемлекет грант бөледі, соны оқу үшін, сондай маман шығару үшін. Көрдіңіз ба? Зайырлы мемлекет дегенмен діни осындай пәндерді енді ертең біреулер дұрыс түсінбей, ертең жоғары жақтан қысып жүресің. Мына бұлар жетті. Грант демекші, біздің Атырау облысы әкімінің биыл грант бөлінді ғой, Нұр-Маракқа 25 орын бөлінді. Сол 25 орынның жалпы санап қарасақ, қазір сол 40-таған студентіміз Нұр-Марак оқып жатыр, сосын сол 60-қа шейін барып қалады. Бана Қазақстан басқа бір өңірлерде медреселер бар ғой. Сол медреселерде балдар оқып жатыр. Ертең сол медреселерді бітіріп, біздің атыраулықтар ауылға келгенде біз оларды әрине грант бойынша сол бұйырса, ары қарай да грант бөлінеді ғой енді. Бізге тапшыл, дін мамандары бізде тапшыл. Осыдан бір 2 жыл тапшыл болғандығы 2 жыл өткен болар. Сол мен де сол сіз сияқты Жұбанов университетінің дінтаным факультетін бітірдім. Бізде тапшылық енді Атырауда. Мен де сол бір осы өмірімізге бір дінтанушы маман қосылыш деп соны бітірдік біз. Қызық нәрсе ғой енді. Ақтөбедегі мамандық бойынша ғой. Тарих шығар, тарих, дінтану. Мәдениеттану, дінтану. Дінтану, иә. Мәдениеттану, дінтану, иә. Соны бітіріп, қазір қызметін жасадым. Енді мына мақсат не? Бұл мемлекеттің былай көңіл бөлуі, жағы өңірлердің грант беруі. Бізде кезінде тәуелсіздік алғаннан кейін діни кадр болған жоқ қой, жоқ. Содан кейін мына дінге бет бұрушы жастарға дұрыс діни бағыт бағдар беретін маман жоқ, көрдіңіз ба? Ал қазіргі таңда жаңа айттық қой, дінге келуші, дінге қызығушы көп. Олар көбейген сайын маман да қажеттілігі көп артады. Оларға ертең әр өңірде дұрыс діни бағыт бағдар беретін мамандар керек. Ол мешіт немесе жаңа теологиялық таза діни бағыт болуы мүмкін, мемлекеттік деңгейде болуы мүмкін, құзырлы деңгейде, жаңа әртүрлі салада діни қатынастарды реттейтін мамандарға қажеттілік болғаннан кейін сұраныс артып отыр бұл жастардың да. Мақсат, түпкі мақсат сол діни алауыздық, қоғамның жағы тұрақсыздыққа себепші болмау, және қоғамның тұрақтылығын қамтамасыз ету, сол ғой. Өйткені тұрақты қоғам қашанда маңызды ғой. Қай дін өкілі болмасын, қай ағым өкілі болмасын, барлығына тұрақты қоғам керек. Дінсізге де керек ол. Ол басқа дін өкіліне де керек. Тыныш, бейбіт қоғам. Діни тұрақтылық болмаса, елімізде халқымыз енді бәріне намаз оқы деп айтпайды ғой енді. Жалпы намаз оқып кетулерді ешкім зорламайды ғой, дінде зорлық жоқ. Сол сияқты сауаттандырылған болса, дін жағынан, ол біздің мемлекетіміздің экономиясына да, басқаға да, салаға да өте көп пайдасын береді. Егерде, Асеке, егерде діни сауатсыздық болмаса, ол елді дін жағынан бағанағы қоздыр жіберу өте жеп-жеңіл ғой. Ертең сосын Сирия болады, ертең сосын Пакистан болады, Афганистан болады мысалға да. Сонда қай елдерде экономикасы дамып жатыр деп айтамыз. Поэтому қай елдің экономикасы дамып, қай бір отырыслы көтеріліп жатыр? Жоқ. Ол ертең қақтығыс қалып келеді, Осы жерден әрине сауаттандыру керек халықты. Солай ғой. Сосын міне осы жерде елімізде университет бар мынандай, жақсы-жақсы мамандар дайындап жатыр. Соның бәрі не үшін? Соның бәрі сол біздің ертең алдымызда, болашағымызда, ұрпақтарымызға сол тыныштық, бейбітшілік өмірі қалдырып кету. Ал егерде діни тұрақтылық болмаса, біреулері ойлайтын шығар, ол дін мәселесі екінші план. Енді біз енді осы салада жүргесін, бірақ біз оны бірінші планға қоямыз. Неге? Діни тұрақтылық болмаса, ешбір ел дамымайды. Оны бізге көрініп отыр, әлем көрсетіп отыр. Сириясы бар, басқа да елдері бар. Ана Американың қарасаңыздар неде айтады ғой, EQ, IQ деген өздеріміз нелер бар ғой, жаңағыдай. Шкала тесттер ма? Тесттер бар. Олар жаңа басында IQ-ден өтті, IQ-ден бәрін шығарып тастады осының бәрін. Одан кейін EQ жаңағыдай emotion не, кішкене рахаттану не, енді қазір жаңағыдай неге special дей ма, қалай IQ. EQ деген бар, уже руханиятқа кетіп отыр екен олар. Мұнан бәрден шаршап кеткен ғой. Мұнан бәрден шаршап, мұнаған жеткен уже, тойын тойлап, ішіп жейтін жеп бұны бітірген, енді сол жаңа руханиятқа кетіп отыр екен, жалпы. Батыс не. Біз енді баяғыдан бар ғой негізі. Бірақ жаңағыдай өздеріңіз айтпақшы, қате түсінік. Бізде руханият бар ғой, бірақ мұна 70 жылдық кезең бар, жалпы. Содан кейін тәуелсіздік алған кезде жалпы мемлекет барлық салада қиын даму үстінде ол, бірақ қиын кезеңдер болды ғой. Сол кезде не дін жоқ, не бұрынғы кеңестік идеология жоқ, не бір салт дәстүр дұрыс болған жоқ. Содан кейін біраз қиындық бар қазіргі поколение. Оның үстіне келді қалымына әлеуметтік желі, интернет жастарды әртүрлі ақпараттық поток көп, жастардың гигабайттар аз, көтер алмайды барлығын. Сөйтіп өте көп ақпарат, бірақ көбіне пайдасы жоқ ақпараттармен жастардың толтырды да, негізі. Енді қазір өте мұқият жұмыс жасау керек. Бұл жерде жаңа айтып отыр ғой, тек бір университет жетпейді, 19 миллион бізде 1800 студент оқиды делік. А дінге келетін, қызығатын жастар көп қой. Сол үшін бұл жерде қоғам алаңдау керек. Дұрыс дінмен ғана емес, барлығы дінді қабылдай бермейді бұл жерде. Басқа оның орнын толтыратын тәрбиеде, жаңа айтқандай, қоғамның дамуында тұрақтылығын қамтамасыз етуде жақсы-жақсы мамандар шығады дейсіз, иә? Мысалы, бізде бір жиын болған. Вице-премьер-министр қатысты, министрлер қатысты, министр ақпарат және қоғамдық даму министрі Аида Балаева қатысқан. Сол жерде осы қоғамдағы жастар проблемасын қозғаған кезде балалар әсіресе тәрбиесі, мысалы, бұл жерде жан-жақты балалар, кішкентай балалар қазір ата-аналар жұмысында барлығын смартфон тәрбиелеп жатыр. Сол емес пе? Қазір бізде қай көбі мысалға интернетпен YouTube қарайды балалардың өзі, немесе мультфильмдер қарайды. Діни контент бізде сапалы, діни мағыналы, діни болмаса да рухани тәрбие беретін бізде діни контент бар ма мысалы? Мұнайлы Астана деп айтамыз, иә? Аузымызды толтырып мұнайлы Астана дегенде, бірақ ал сол мультипликатор дейді ғой баяғы кезде. Қазіргі кезде бағана аниматорлар. Сол аниматорлар жоқ бізде. Шығаратып отырмын бұны. Бұл қазіргі тәрбиені дұрыс түсінікті кішкентайынан қалыптастырмасақ, бізге университет кім келеді? Университетке 18-ге, 19, 20, 20-дан асқан үлкен ер жеткен, бой жеткен азамат-азаматшалар келеді. 18 жыл бойы тәрбиеленіп келген адам келеді. Алатын тәрбиесін алып, қалай қисық өссе, қисық өсіп келеді, оны біз уже оған білім береміз бе, әлде тәрбиелейміз бе? Ең мықты қабілетті жағы оқыған балаларын Оксфорд, Гарвардқа жібереді, немесе одан сәл бері айтсақ қазіргі Назарбаевқа барады, Назарбаев университетіне, одан бері айтсақ СДУ, немесе КИМЭП, КБТУ, одан қалды КазГУ, солардың бәрінен түсе алмай қалып, тағы басқаға жарамай жатса, сосын барып, немесе бір шамалы қиындау бала болса, тәрбиесі осы діни оқу орнына барса адам болып кетер деп жібереді. Кейбір ондай болды. Жасыратын жоқ, мен өзім 15 жылдан асты сол жерде. Кейбір сондай жағдайлар болды, жалпы емес әрине, бірақ жылдан жылға бұл өзгеріс бар. Қазір мектепті қызылмен бітірген, алтын белгімен бітіргендер келіп түсіп жатыр, ол да жақсы, қуантарлық нәрсе. Сол үшін неге айтып отырмыз? Анау бала күнінен бастап оған дұрыс тәрбие беру үшін бірінші университет ол отбасы, ата-анасы. Сол үшін дұрыс дүние, бізде салғырттық бар, баланы телефонмен, сомен, мысалға алайық, қарапай мен кішкентай бала үйдегі мысалға. Үйде ешкім орысша сөйлемейді, ол орысша сөйлеп жүреді. Қай жақтан ол, сол неден? Балабақша. Жоқ, балабақша да бармайды. Үйде телевизорден қазір сөйлемейді үйде. Анау тек орысша сөйлейді. Үйде ешкім орысша сөйлемейді. Қара, оны қалай санасын тәрбиелеп жатыр. Көрген мультфильм бәрі орыс тілінде. Кейбір мультфильм қарасаң, қазіргі балалардың қарайтын. Анан тіпті адам қарағысы келмейді. Түсініксіз бір нәрселер. Сөздер де түсініксіз. Олар қабылдайды. Соны таңдай бала береді олар. Олар қабылдайды. Басқа қарасаң, жоқ, қарамай, сондай таңдайды. Көрдің, олардың уже басқа нәрселерді қабылдайды. Сосын қалай оның уже тілін, сол сияқты ділін де тәрбиелейді ол уже. Сол үшін қысқаша айтқан кезде ел болан десең экраныңды түзеу керек болып тұр қазір. Бірінші ой жерді. Көрдіңіз ба? Ол 18-19 келгесін біз тәрбиелейміз ау, бірақ кейбіреулерге кеш болып қалады да. Сосын университет тек қана тәрбиелейтін жер емес, ол жерде білім беретін жер. Қазір енді дұрыс тәрбие бірінші орында тұрады, жағы адамзаттың қаш жауы болады, тәрбие салған білім дейді. Бірақ оларды тәрбиелейміз ба, білім береміз ба? Әрине, білім беру арқылы тәрбиелейміз, нәтижесін береді. Бірақ оған дейінгі этаптарда, үйінде, балабақшада, мектепте бұған көңіл бөліну керек. Дұрыс діни тәрбие. Дін дегенде діни рухани дүние ғой жерде. Рухани азық, рухани тәрбие. Сойтас. Қайрекен айтпақшы, бағана айтып кетті ғой, қазір интернет ата-ананың ролін алып алған деп. Біз мына осы әлеуметтік желіні зерделеп зерттегенде және те осы жусан операциясы бар, басқа да сол теріс ағымға кетіп қалған балдармен сөйлесіп, солардың маған келіп жатқан ақпараттар бойынша солардың неткенде 80%-дан 90%-ға шейін әлеуметтік желі арқылы теріс ағымға кетіп қалған. Мысалы, жусанды алсақ, жусанның әйелдері 83% нақты бәрі айтқандары өздерінің бағанағы әлеуметтік желі арқылы кетіп қалдық дейді теріс ағымға. Соларды тыңдап, сол кезде Саид Бурятский бар, қазір шығып жатқандар бар мысалға. Ал енді осы әлеуметтік саланы қалай тазартамыз? Қалай қазіргі таңда біз мына ай сайын зерттеп тұрамыз, сонда июль айында, сосын жалпы осы айларда жан-жақтан Қазақстанның әлеуметтік желінің алаңына деп айтайық, 2 миллионнан астам теріс діни ақпарат құйылып тұр. Июль айында біз осыны байқадық. Июль айында зерттегенде Қазақстан әлеуметтік бағанағы алаңына, интернет пространствоға 2 миллионнан астам материалдар, теріс діни ағым материалдар құйылып жатыр. Жан жақтан. Мониторинг жасалмай ма не? Біз жасап жатырық қой қазір. Мониторинг жасап жатыр. Қазір ары қарай айтам, қызық ары қарай бар. Енді сол 2 миллион ақпарат құйылды. Ал біз сол 2 миллион ақпаратты жою үшін не істеп жатырық? Осы дін саласындағы құзырлы органдар, мемлекеттік органдардағы басшылар осыны ойлау керек. Не істеп жатыр? Қалай күресеміз бұлармен? Қазіргі Дін істер басқармасында ақпараттық талдау орталығында арнайы бір бөлім аштық. Осыдан бір 4-5 жыл бұрын. Сол бөлім қазір бүкіл осы әлеуметтік желіні зерттеп, кім ол топтарда қандай топтар бар, кімдер тұр ол топтарда, аты жөнімен бәрін шығарып беріп жатыр бізге. Осындай 4-5 жыл болды, жұмыстарын жүргізіп жатыр. Ішінде Атыраудың азаматшалары бар. Біздің еліміздің әрбір түкпір-түкпір жерлерде нелер бар. Енді мен сізге айтайын, мына 2021 жылы 10 айдың ішінде автоматтандырылған бұғаттайтын программа бар. Арнайы жасақталған. Соның ішіне 210.292 материалды бұғаттауға жібердік. 10 айдың ішінде қараңыздар. Атырау облысының бана сол ақпарат талдау орталығының мамандары 210.292 материал жіберді. Қараңыздар. Ал енді бұрын алғашқы жылдары мынандай күндер болды. Күніне 350-750 материалға шейін біздер деген бағанағы діни экспертизаға жіберіп жүрдік. Материалдарды зерттеп, бізге ол енді о жақтан материал келгесін, мына материал бағана Қазақстан аумағында таратуға ұсынылмайды. Негізінен заңдарыңызға қайшы анымында дегеніз, біз бағанағы әкімшілік құқық бұзушылық кодексі бойынша 453-490 деген баптар бар. Сол бап бойынша жауапкершілікке тартылып жатыр. Штрафтар бар, көрсетілген. Сол айтайын дегенім, жалпы әлеуметтік желіні біз тазартып жатыр. Қазіргі таңда 90% Атырау облысы тазартылды. Сол теріс діни ағымның материалдарының. Ол мақсаты қандай? Мақсаты қандай? Оны не үшін тазартып жатыр? Әрине, бағанағы жастар уланбау үшін, екінші тазартылған сол алаңға біздің дін мамандары кіру керек. Міндетті түрде кіру керек. Мешіттердің мамандары кіру керек. Теолог мамандары кіру керек. Бағанағы қоғамдық қорының мамандары кіру керек. Дін саласындағы. Солар кіріп, өздерінің арнайы сайттарын, аккаунттарын, өздері парақшаларын ашып, соны алып кету керек, жүргізу керек. Неге десеңіз, қазіргі таңда 100.000-нан астам кісілер тазартылып қалды сол жерде, кетіп қалды алаңға. Бірақ олар қайда кетті қазір? Бағана айтып отырмын, 90% біз тазарттық алаңды. Ал 10% қайда? Біз оларды анда-санда бір көреміз. Ал қайда кетті олар? Мысалға, олар внутренняя миграция по интернет-сетям деген бар. Внутренняя миграция. Олар алып Қырғызстаннан жүру мүмкін. Олар Өзбекстанның бір несіне кіріп кету мүмкін. Олар Сауд Арабиясының бағанағы теріс ағымдағы жүрген уағызшы насихат беріп отқан адамның группасына кіріп кету мүмкін. Оларды да іздеп, оларды да тауып жатыр. Бірақ айтайын дегенім, осы жерде бәріміз атсалысып, осы интернет алаңын тазарып, және де қайрекеңдер шығарып отқан мамандар осы әлеуметтік желіде, айтып отырсыз ғой, әлеуметтік желіде бұлар өсіп, өніп, тәрбиеленіп жатыр деп, меңгеріп алған бәрін. Ал сол әлеуметтік желіде ертең маман болып, өздері сол жерде парақша дұрыс діни мағлұматтарын салып тұратын болса, мен ойлаймын, бағанағы процентным отношении біз анаяққа кетіп қалатын, тер сағымға кетіп қалатын жастарды ұстаймыз бар ғой. Мысалға, көп кездесулерде осы мына трудовой коллективтер шақырады, нефтяной компаниялар шақырады. Соларда мен ата-аналарға айтам, мен бәрі ата-ана осы жерде отырған. Біз айтамыз, міне осындай қорқыныш бар. Міне осындай балаларыңызды білмейсіздер. Қазір бәрінде iPad, iPhone, балам бір тексерейін десе код тұрады. Оның кодын аша алмайсың сен. Бұл жерде дін істер басқармасы біз кездескенде айтамыз, біздің сол ақпараттық талдау орталығы Нұрсая алтын үйдің астындағы мамандар көмектеседі. Барыңыз, баланың анонимді көмек көрсетеміз біз бар ғой. Ешкімге жарияланбайды ол. Ол жерде тек қана сол ақпаратты біз келген ата-анаға береміз. Баласы күнзаққа қандай нелерде отырады. Мысалға, бір ата-ана келді, баласы бағана суицидтің нелерінде синий кит анамаларда сайттарында отырады. Бір бала келді, мысалға бағанағы қазіргі таңда Перімда болған, Казанда болған, шетелде болып атқан бағанағы жаңадан шығып атқан ағым деп айтайық, бұл колумбийцылар дейді, колумбайцы. Барып өз-өздерін институт, колледждерді атып салып қырып атыр. Соның бәрі сол қайдан шығып атыр. Мысалға, соларды тексеріп береміз. Нашақорлықтарды, порно сайттағы отырған балдарды солардың бәрін тексеріп, теріс дін ағымдағы жүрген балдарды солар ат жөндерін беріп, сол жерде парақшаларын ашып, анонимді түрде соған ақпаратты береміз ата-анасына. Ал арғарай сосын кеңес беріледі. Кіммен жұмыс жасау керек? Ол баланы барып бағанағы бізден алып ақпаратты барып баласын ұрып соғып ол болмайды. Міндет түрде ол болмайды. Ол барып бағана кеңес береміз. Школдағы психологқа барыңыз. Или же бағана құзырлы орган ИДН деген бар бағана, инспектор по делам несовершеннолетних. Солармен балып ақылдасып нетіңіз. Я болмаса діни тұрғыдан болатын болса, балдарыңызды алып келіңіз. Бізде мысалға ақпараттық талдау орталығында мамандар бар, теолог мамандар. Шапағат қоғамдық қорында бар теолог мамандар. Міне, осы жерлерге кеңес береміз. Мына теологтармен кездесіңіздер, арнайы түрде сөйлесіңіздер. Міне, осындай жанұяларыңызға осындай қауіптік бар деп балдар жақтан. Осындай мәселе міне. Қазіргі интернет желісіндегі жұмыс интернет желісі қандай қауіпті екенін айтып отырмын. Енді ертең осы біздің подкастымызды қарайтын шығар, әлеуметтік желі. Міне осы жерде ата-аналарға да айтатынымыз сол, балдарыңызға сақ болу керек, тәрбиелеу керек. Қайрекең дұрыс айтып отыр. Білім ордада біз білімді берудің орнына біз ата-ананың рөлін алып кетіп жатырмыз. Оны адам қыламыз деп нетеміз. Адам қылып болғанша 4 жыл өтеді, дипломын салып алып кетіп қалады. Ал маман жоқ. Маман жоқ. Адам міндеп ол шығады. Ал бірдеңе сұрасақ, маман сонда сосын барып ойлаймыз, ол дінім Нұр-Марақ қандай мына мамандықтарды дайындап жатыр. Енді қазіргі тән біраз өзгеріс бар ғой, бірақ бұрын алғашқы кездерде әрине иә. Жоқ, бұрынғы алғашқы кездер қазіргі мен оны енді ол кездерде бәрі деп айта алмаймыз, но жалпы енді қай қоғам болмасын, қай кезең болмасын, бұндай ағымдар, түсініктер, пікір алуандылығы ол болады, болады береді. Тек біз осы әркім өзінің міндетін, біреуі біз діни тұрғыдан, сіздер мемлекеттік қызмет тұрғысынан, біреулер жағы имамдар таза теологиялық діни рәсім тұрғысынан, бір психолог психологиялық тұрғыдан солай қызметін әркім атқаратын болса. Шапағатты бір жақсы айтып, бізде Нұр-Марактан көп қой түлектер. Жақсы-жақсы мамандар бар. Асеке, сіз енді көп сөйлеп алыңыз. Бір мынандай бағана айтып отырсыз ғой, енді жаңағыдай түрмелерге барып кездесу жасап жүрік. Жалпы неме? Мысалы түзелдік деп айтып отырды ғой, кейбір мен де өзімді бір кетіп болғанмын. Түзелдік, түсіндік деген сияқты. Сол өтірік емес пе? Қалай ойлайсыз? Енді біріншіден жалпы исламда әл-иқрару худжатун қасира деген ереже бар. Бір адам, жалпы біздің иман концепциямызда да матуридия ақидасында иқрар деген нәрсе бар. Бір нәрсені мойындау. Адам, мен осындай көзқарастардан бас тарттым, куә болыңыз деп жатса, біз әрине оны сен өтірік айтып жатсың, сен сенбейміз саған деп айта алмаймыз. Дегенмен, біз оны бір тексереміз, әртүрлі мен міне кеше түзету мекемесіне тест өткізді. Тест өтті. Енді екінші саттан өткеннен тағы да тест өткізді. Ол жерде қайталанатын сұрақтар бар. Анау валидность дейді, надежность дейді деген нәрселер бар кез келген тестте. Содан өткіземіз және көре аламыз. adamlardan 10 шкаланы алатын болсақ, сол шкала бойынша қандай деңгейде екендігін біз анықтай аламыз қазіргі біздің тесттермен. Енді ол 100% бағана валидный тест деп айта алмаймыз, дегенмен осындай әдістер арқылы біз тексереміз. Бізден бөлек әрине құқық қорғау органдары кісілерді тексереді. Бірақ бұл жерде мынандай бір нәрселе бар. Кез келген қылмыста рецидивист деген ұғым бар. Кейбір қылмыстарда рецидивистердің пайызы 95-97% болып жатады. Кейбір бағана қылмыстарда. Тура сол секілді біздің мына діни экстремизм бойынша сотталғандардың ішінде де рецидивистер бар. Біз қайттық, тіпті алдымызда жылап отырып, мен адастым, мен бүйттім, сүйттім дейді. Кейін мекемеден шыққаннан кейін қайтадан сол ортасына түседі. Бағанағы бұрынғы өзінің ахи жамағатының ішіне түседі. Ол жамағат оны қайтадан сен мужахидсің, сен ғазисің, сен осындай дін үшін зардап шектің деп ананы қайтадан радикалдың рөліне кіргізеді. Ол адам қайтадан рецидивист болып сотталады. Сол үшін ал бірақ дегенмен жалпы біздің менің жеке өзімнің практикамда енді 100 адаммен кездескен болсақ, сол эффектіміз 20%-дан аспайды. 100 адамның 20 адамын біз қайтаруға мүмкіншілігіміз бар. Қалғандары көп жағдайда өзінің бағанағы пікірінде қалады. Неге? Себебі ол жерде анықтылық бар да, определенность. Адам өзінің бүкіл құндылықтарын қалыптастырып қойған басында. Уже үй салып тастаған, идеологиялық бір ғимарат, бір сарай ма ол, бір үй ма салып тастаған. Кейбіреулер идеология түрме салып тастаған басында. Салып тастағанда ол жер уже бұзғанда оны былай ғой, сіз оған айтасыз, давай мына түрмені бұзайық басында. Жаңадан саған бір әдемі үй салып берейік, бақшасы болады, бала шағыңмен жақсы тұрасың десең, көп адамдар анаған үйреніп қалған ғой, уже определенность бар. Содан қорқады, жаңа бір нәрседен, жаңа бір идеологиялық анықтылықтан, содан қорқады да ана идеологиясын сақтап қалуға тырысады. Мейлінше. Себебі анықтылық бар. Мәселе сол діни анықтылықта ғой. Жалпы қандай қажеттілікпен адамдар радикал болып жатады. Көп жағдайда өмірдің көп жақ қырлары кейде қиын болып кетеді. Бүгін де бағанағы Жусанның әйелдерімен сөйлескенде бұны айттым. Кейде адам ауыр болып қалады. Өмірде әртүрлі жағдайлар болып қалады, өлім болып қалады, бизнестен айырылып қалып жатады адамдар. Сол кезде сондай стресске жауап беру үшін анықтық керек та, анықтылық. Біраз радикалдар осы анықтықты іздеу арқылы, әлеуметтік желіде, ютубтағы бағана, телеграм каналдарда іздеу арқылы, сол ағымдардың жетегіне кетіп қалған, қармағына түсіп қалған. Көрінді. Сол үшін мәселе осы жерде, жалпы теологтар белгілі бір пайызын қайтарады. Психологтар өздерінің әдістерімен белгілі бір пайызды қайтадан қоршаған ортасымен бағанағыдай татуластырады. Белгілі бір деңгейде құқық қорғау органдары өздерінің құқықтық әдістерімен тәрбиелейді. Сол кезде бір 50-60% оңалады деп есептейміз. Жалпы бүкіл бағанағы субъектілерді, актерларды алатын болсақ, осы 50-60%-ға жетіп қалады. Ал енді ішінде рецидивистер жоқ бар. Олар да бар. Олар да өкінішке орай қазіргі таңда ондай тұлғаларымыз да бар. Жалпы бұл радикализм мәселесі, дерадикализация мәселесі жаңа тақырып қой. Бұл тақырып осы ары кетсе бір 10-15 жылдың тақырыбы. Бұрын дерадикализация деген сөздің өзі жоқ еді. Осы шыққанына бір 5-6 жыл болған шығар сол сөздің, терминнің өзі. Радикализм деген термин болды, бірақ ол көп жағдайда ана партияларға саяси, ұлттық, сепаратизм сипатқа ие еді. Қазір мына діни тұрғыдан бір белгілі сипатқа ие болғаны көп болған жоқ осы 21 ғасырдың ауыруы. Сондықтан бұл тақырып жалпы өте терең талдауға, терең ғылыми зерттеуге өте мұқтаж. Сондықтан бұл жерде радикализмнің факторлары бар, себептері бар, катализаторлары бар. Бұл жерде радикал болып жүрген адамның бағанағы деформацияға ұшыраған көптеген ұғымдары бар. Джихад болсын, халифат болсын, жахилия болсын. Осы ұғымдардың барлығын біз дұрыстау керекпіз. Бұны дұрыстайтын бірақ нәрсе бар. Ана кім айтады ғой? Бернард Шоу деймі. Если мы узнаем причины нашего заблуждения, мы найдем решение дегендей бір сөзі бар. Сондықтан ең бірінші бұның себептерін анықтау керек. Психологиялық, діни, идеологиялық бағана айтып отырсыз ғой. Қазақстанда осы мен білетін үш-ақ зерттеу жүргізілген. Осы қаншама шиқ зат бар бізде, материал мекемелерде отыр. Бірақ үш-ақ ғылыми зерттеу жүргізілген. Себептерін анықтау үшін, психологиялық ауытқуларын анықтау үшін, сол үшін осы тұрғыдан өте үлкен ғылыми зерттеу жүргізу керек. Және бұл енді біз практика жүзінде 10 жылдан бері жұмыс істеп жатырмыз, бірақ біздің жұмысымыз метод Торндайка деген әдіс бар. Метод пробок и ошибки. Проб и ошибка. Бағанағы тышқанды жібереді бір неге, лабиринтке. Тышқан ана неге тамаққа жеткенше дейін ана жерге орнатып, мына жерге орнатып. Біз де солай қазір. Мына дерадикализация саласында жұмыс істеп жүрген мамандар біз бір жерге барып тірелеміз тығырыққа. Одан кейін ол жер қате екенін түсініп, оған 2 жыл кетеді. Содан кейін 2 жыл басқа жаққа кетеміз, о жаққа тығырық. Солай осылай келе жатырмыз. Сөйтіп 10 жылдан бері методом тыка дейді, метод Торндайка дейді ғылымда. Осы әдіспен келе жатырмыз. Құдай қаласа жалпы пайыздық өлшемі жақсы болады. Себебі басында біз сәл шамалы басқа агрессивті әдістерді қолдана бастадық басында. Ол қате екен. Тікелей адамның идеологиясына шабуыл жасадық. Мысалы мен ар намысына тимедік. Мен жалпы ар намысына тимедік. Идеологияларына қатты тидік басында. Кәдімгідей кітаптарды, анау разоблачающий кітаптардың мазмұнын соларға айтып, шейхтерінің бағана қателерін айтып, ол бір жағынан бағанағыда белгілі бір деңгейде асқындырып кетті мәселені. Сол үшін осындай әдіспен келе жатырмыз. Жалпы Нұр-Мүбарак университеті, басқа да университеттер қазір осы тәжірибелерді теоризация бойынша атқарып жатқан көптеген жұмыстары бар. Бұл теорияға өте мұқтажбыз. Жалпы Қазақстан басқа елдермен салыстырғанда біздің практикамыз өте озық деп есептеледі. Міне қазірдің өзінде мен отырмын, маған Татарстанның үкіметінен семинар өткізіп бер деп сообщение келіп отыр. Шақыру қағаз келіп отыр почтаға. Соның өзінде дегенмен теориямыз өте әлсіз. Бағанағыдай лабиринтте кетіп бара жатырмыз. Әлі анау тамаққа жетпеді нәтижесінде. Толық қағидалар құрылған жоқ. Қайрат ұстаз, жақында бір неде отырдық та, сонда бір кісі айтқан, осындай жаңағыдай теріс ағымдардың шығып кетуі жалпы енді имамдар кінәлі, то есть мамандар кінәлі деген. Бұл жерде кінәліні іздеу ол қате пікір. Кінәліні іздеу. Ол кінәліні іздесек ол шегіне жете алмаймыз. Анау кінәлі, мынау кінәлі, иә? Мемлекет кінәлі немесе анау ата-ананың кінәлауға болады, қазір қоғамды кінәлауға болады, оны экономиканы тағы басқа. Енді бірінші кезекте жаңа мен айттым, қай қоғам болмасын, қай кезең болмасын, бұндай түсініктер, шетін көзқарастар болады, болады береді. Бірақ мысалға алайық. Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям, енді біз исламдағы радикализм, исламды алып отырған, Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям келді, қандай қоғам болды? Барлық жақтан радикалданып тұрды қоғам. Күнә жасауда да, адамның хақсын жеуде де, солай ма? Жаңағыдай пұтқа табынуда да. Бірақ 23 жылға жетпейтін кезеңде бұл қоғамды кейіннен адамзатты алып шықты. Өйткені араб қоғамы емес, адам бүкіл әлем сондай жағдайда негізінде. Өйткені білесіздер ме неге? Өйткені Иса пайғамбардан кейін 600 жыл пайғамбар келген жоқ. Мұхаммед саллаллаху алейхи ва саллям. Әлемге тура жол көрсететін, бағыт-бағдар беретін тұлға жоқ. Адамдар әбден адасып кетпейсі. Адасты жасыратын. Енді жалпы әлемде ол, мысалы, бізде мынадай бір нәрсе бар. Кейбір тарих кітаптарында сира оқыған кезде арабтарды жерден алып жерге салады ғой бір. Бұл әлемдегі жағдай солай болды. Бүкіл Римде да, сол кездегі парсыларында да неше түрлі азғындық. Тек араб қоғамында емес. Жалпы. Бірақ содан кейін қарайық, бір ғасырға жетпейтін уақытта ислам өркениеті қалыптасты. Ислам өркениеті әлемге ғылым, мәдениет, өркениетті алып келіп қойған жоқ. Қараңыз, батысқа кейін Ренессанс кезінде сол өзіндік үлесін қосты ислам өркениеті. Көрдіңіз ба? Сөйтіп ғылымды дамытты. Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллямның өмірінен қарау керек. Мысалға алайық. Бір хадис бар. Бұхариде, Муслимде келеді. Пайғамбарымыз Aisha anamız aytadi. Endi hadis laula hadas ahdi qavmik bil kufr deb keladi. Her türlü matnda keladi. Eğer senin kavmin deb Qurayshni mengzeydi da bu yerde. Senin kavmin küpürlükten endi çıkpagan bolganda, İslamga endi kelip jatır da Quraysh. Dinge endi kelip jatır. Äli dindi durus tüşüngen jok bular. Eğer osınday jağday bolmaganda olar İslam'da endi tüşünbey burundan dindi bilgende deydi da endi. Men Qa'bani bozup qaytadan turguzar edim deydi. Mağınası, hadistin mağınası. Yani bir metinde aytadi, men iki esik salar edim Qa'baga deydi. Bir kiretin, çıkıp ketedin. Esigin tömendeter edim jerge deyin. Janağı İbrahim'nin aleyhisselam'ın negizinde Qa'bani turguzar edim deydi. Sol hadislerде келеді, өйткені пайғамбар 35 жасында, пайғамбарлыққа дейін 5 жыл бұрын, яғни Қабаны тұрғызды ғой бұлар. Енді бір белгілі бір табиғи апаттар салдарынан сол кезде Құрайштың қаражаты жетпей қалды дейді. Құрайштың қаражатының жетпеуі адалмен тапқан қаражаты жетпей қалды да жерде. Адал жолмен, құмармен тартып алып дағы өсіммен емес. Таза адал қаражаты жетпей, Ибрахимнің негізінде Қағба салынбай қалады. Пайғамбар не істеді? Қысқасы, сол хадисте Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям қалаған нәрсесін қалады, яғни бұла діни терминмен айтсақ, мұстахаб, ұнатқан нәрсесін. Мұстахаб нәрсені жасамады. Жасағысы келді, бірақ жасамады. Не үшін жасамады? Ана қауым, сол қауым Құрайш дұрыс түсінбей қалады. Қауым ертең не жасайды қоғамда? Мына Мұхаммед бүйтіп атыр, бұзып атыр. Оларға исламға динде қасиеттілік бар да Қағбада. Сөйтіп қоғамда бүлік шықпас үшін, қоғамда тыныштық бұзылмау үшін ұнатқан нәрсесін пайғамбар жасаған жоқ. Қалаған нәрсесін, ұнаған нәрсесін. Көрдіңіз бе? Бұл нақты болған сенімді дерек көздерде келіп тұр. Демек, Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллямның бұл методикасы, қоғам бұл бізге кейінгілерге үлгі болу керек қой енді. Бұдан кейін ғалымдар тіпті қағидалар да шығарған. Мысалға, бір зиянды нәрсе бар, и пайдалы нәрсе. Екеуі қатар келіп тұр. Екеуі бір уақытта. Бірінші пайдан аламыз ба, зияннан қашамыз ба? Қайсысы бірінші тұрады деген кезде İslam'da, şariatta birinci кезекте biz ziyandan kaçmamız gerek, paydan almayımız. Çünkü қауіп нәрседен кету керек. Қауіп. Яғни Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям қауіп бар. Қандай қауіп? Қоғам түсінбей қалады. Бүлік, ертең проблема қоғамда дүрбелең болады. Құрайш өйткені дін дәлелдерін түсінген жоқ. Сол үшін оны орындаған жоқ Пайғамбар. Өзінің жақсы деген нәрсесіне Қағбаны қайтадан тұрғызу. Оны тәрк етті. Бірінші нені орындады? Бүліктен қашты. Көрдіңіз бе? Енді бізде қазір қоғамда кейбір радикал тобы болсын, кейбір мұсылмандар да лайық. Мысалға, радикал деген кезде менің түсінімде кейде адам кейбір көзқарастарымен радикалдануы мүмкін. Толықтай радикал мұсылман болмаса да, мысалы. Бірақ осы мәселеде біз пайғамбар өмірін, салтын, одан туындаған қағидаларды біз негізге алуымыз керек. Бұл жерде не істеу керек? Мысалға алайық, сен қазір бір нәрсені орындаймын дейсің, пайғамбардың сүннетінде бар. Жақсы, оның нәтижесі немесе бір діни бір нәрсе, бір мұстахаб, жақсы көрлік. Оны ғалымдар да кейін айтқан. Кейбір мұстахаб нәрселер мына жақта уәжіп нәрсеге кері қар келетін болса, сен тастайсың оны уақытша. Бұл жерде кейбір адамдар түсінбейді, сүннетті кейбір мұстахаб тастаған кезде сен санаңнан өшіп тастамайсың оны. Оны теорияда тастамайсың, оны практикада орындамайсың, белгілі бір себеппен. Практикада ғана тәрк етесің. Пайғамбар оны қалды ғой, оның түсінігінде Қағбаны тұрғызу қалды, кейін оны сахабалар орындады да. payg'ambar sallallohu alayhi vasallam dunyodan o'tib ketgandan keyin qaytadan bu hajjajning kezinde qaytadan sol hozirgi qalbına gelip qalib qo'ydi solay Ka'ba. Qisqasi bu yerde ne gerek? Bu yerde sal mana İslam'a gelgen кезде akılda kullanı gerek. Mening tushunigimde radikaldanu akıl degen nerseni köp kullanbau. Sodan tuundaydı. İslam endi qarangız. Kur'an'da qancha yerde akıl kullanılgan. Yani afala ta'qilun, afala tatadabbarun, akıl oylanbaysınlar mı? Akıl iyileri deyip keledi, oylanu, pikir jügürtü, tağı başka adamın adami erikşeligi de olsa akılında koy, bükül jaratılıştan. Dinde de akıl kerek, öйткені endi qarangız, İslam keleme, başka din keleme İslam'dan keyin kelmeydi. Başka peygamber keleme kelmeydi. Endi tağı 1400 yıl ötse, endi tağı da mıngdağın, yüzdegen yıl ötedi. Qoğam bir orunda turmaydı, ömür bir orunda turmaydı, özgeredi. Türlü zamanavi, türlü meseleler tuundaydı. İslam oğan cevap beru gerek. Dinning ömürşengdiligi жалғасу керек. Оған кейбір көп мәселелерде ақылдың да рөлі бар бұл жерде. Көрдіңіз бе? Діни мәтін бар, бірақ діни мәтін негіздерін береді. Ал діни мәтінді сол әр заманға сай қолдану, пайдалану, үкімдер шығару ол ақылдың ісі. Сондықтан радикалдану көбіне 7-ші ғасыр мен сол 8-ші ғасыр мен шектелумен болады. Өйткені діни мәтін сол кезде түсті, кейбір діни мәтіндер сол кезеңді, сол қоғамды, сол аудиторияны қамтуы мүмкін. Пайғамбар саллаллаху алейхи кейбір хадистері. Сосын бір мәселе бар да, мына діни мәтіндерде көбіне енді оны радикалдарға айту қиындау болуы мүмкін, бірақ мынаны түсінуіміз керек. Біз көбіне сана радикалданады, жаңа Асеген айтқандай, санасында бір нәрсе сал. Соны бұзуымыз керек қой. Қалай бұзамыз? Ақыл иесі болса, ақылын дұрыс қолданса, ол түсінеді. Мысалға, бізде мынадай тенденция бар. Біз құралдармен, мына буквализм сияқты құралдармен шектеледі. Мақсатын, мазмұнын, мәнін алмайды, сыртқы формасын құралын алады. Мысалға, қарапайым мен бұған енді кейбіреулер дұрыс түсінбей қалуы мүмкін. Мен көп жиі айттым бұған дейін де. Мысалға алайық. Сүннет мисуак деген не ол? Мисуак. Мисуак деген сауака юсауику деген араб тіліндегі тіс тазалаудан шығатын тіс тазалағыш құрал. Құрал. Ол қазір шөткі болуы мүмкін. Пайғамбарымда шөткі болған жоқ, ол бір арық дейтін ағаш болды. Ол 100 жылдан кейін мүлдем басқа нәрсе біздің санамызға келмейді. Бірақ кез келген тіс тазалайтын құрал ол мисуак. Енді сүннет не? Маған айтыңызшы, мисуак па? Мынау мисуак ағашты қолдану ма, әлде тіс тазалау ма? Негізгі сүннет тіс тазалау. Немен тазаласаң да? Көрдіңіз бе? Немен тазаласаң да құрал емес. Сол құралдың функциясы не? Тіс тазалау ма? Тіс тазалау сүннет. Енді адам кез келген адам ақылы дұрыс ақыл болса түсіну керек оны. Өйткені ислам тазалық діні дейміз. Тіс тазалау ол медицинада, ол гигиеналық тұрғыдан болсын, діни пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламда қатты көңіл бөлді. Тіс тазалау. Ал құрал ол өзгереді. Қоғам, заман, уақыт, тағы басқа түрлі себептермен құрал өзгереді. Мысалы, әуретті жабу парыз. Бірақ оның жабатын құрал өзгере береді ғой. Қалай жабу керек? Ол жоқ, ол өзгере береді. Ол қазіргі форма басқа, 100 жыл бұрынғы форма басқа, кезіндегі арабтардың формасы басқа болды. Ғұрып реттеу мүмкін оны. Оны сен қалтаңа қарай жабасын. Солай ғой. Қоғамға қарай, заманға, яғни құрал өзгере береді. Яғни бұл жерде сананы өзгерткен кезде біз діннің негізгі кейде мақсатын бұны тіпті маңыздылығына қарай ғалымдар мақас шариа деп арнайы ғылымда шығарып қойған. Түсінуіміз керек. Бұл жерде мақсаты не? Кейбір діни мәтіндерді оқиды, оның мақсаты бар, пайғамбардың айтпағы бар да, негізгі оны алсаң формасын, қате түсінесің. Бірақ негізгі радикалдануды сәл жібітуге болады, егер біз dini мәтіндеріміздің айтпағын, негізгі түпкі мақсатын түсіндіретін болсақ. Асқарымызды айтып кетті ғой бағана. 60%, 20% деп, 20% ол мамандар, ал енді 60% бағанағы әрбір мемлекеттік орган бар деп айтып кетті, соның бәрін жинақтап келгенде 100%-дің 60%-ы беті бер қарайды деп. Мысалға, мынандай бір оқиға деп айтайын. Оқиға, неге десеңіз, болған, біздің осы неде Атырау облысында түрмеге сол 2011-де 6-7 жылға ма бала сотталады. Мен бұл бала теологтар да кездеседі, бәрі кездеседі. Мен де бірнеше рет кездестім. Беті бер қарады. Беті бер қарады. Кәдімгідей бана масқап ұстанам деп жақсы болды. Бәріміз де сендік. Келіп атқан ақпараттарда сондай болды. Түрмеден шығады. Не себеп болғанын білмейміз. 3 жыл жүретті. Әбден Сирия бітер уақытында Сирияға кетіп қалды. Қараңыздар, не себеп болды? Ол жанұясының бір себебі болды ма? Оның әлеуметтік жағдайының себебі болды ма? Я бол баған аға секен айтқандай қайтадан сол өзінің ортасына кетті ма? Әйтеуір бір себеппен ол бала алатта бүкіл бәрі нетті. Беті бері қараған бала деп, әрине ол енді бәрімізді сендік, бәрімізді сендірген шығар. Мен оны білмейміз енді, кеткен адам ғой. Сол баған аға бұл жерде біздің теологтардың да бару оған қысқарады, не десеңіз, темей ақ қойы, ол неті семьясымен, жанұясымен болсын деп. Сөйтіп жүргенде ана бала Сириядан бір шығады. Сосын бағанағы енді российская компания кетеді ол бағанағы. Сол бомбылаған мезгілде ана бала қайтыс болады, өзінің өлімін табады сол жақта. Ал сол не себебі болды? Мысалға, қанша қаражат кетті, қанша уақыт кетті, қанша мамандар барды, онымен сөйлесті. Бұл да қазір Асекеңнің айтқанына мені ары-қарай итеріп атыр, мен ол ақпаратты біргесін, мен ары-қарай итеріп атыр, и Асекеңнің айтқан ойынан 60%, 20% деп бар ғой. Ал сол балаға қарап, кейбір кісілер ойлайды, олар қайтпайды. Неге десең, қазақта жақсы бір сөз бар ғой, келіннің бетін кім ашады, сол ыстық болады. Қандай ол баланың жүрегіне, сана сезіміне ең бірінші ақпарат беретін, қандай ақпарат құйылады? Оны қанша тазартам десең, бірақ кешегі кездескенде Асекең ана кісімен кездесті, ана бір баламен кездестік екеуміз, жігітпен. Мен оған айттым, бірақ шайдың шамасы қалады. Қанша шайды құйсаңда да, бағанағы сеткіден шай сүзетін сеткіден шамасы түседі. Соны әбден ішіп болғанда, түбіне қарағанда қоқым тұрады, шайдың. Ол үнді шай бола ма, ол 36 бола ма, ол кофе бола ма, разница жоқ. Бірақ ішінде нелері қалады? Түбінде қалады. Ал енді түп тамырмен жұлып алуға, әрине, қазір мына әлем деп айтпай-ақ қояқ, бірақ постсоветское пространство дейміз, бұрынғы Совет одағының құрамына кірген мемлекеттерді алатын болсақ, Қазақстан тәжірибе бойынша, практика тәжірибе бойынша бірінші орында тұр. Неге? Неге десеңіз, бізге мықты, жақсы тәжірибе, мына арнайы осы Жусан операциясы бізге мықты тәжірибе берді. Бұл жерде тіпті мамандардың кімнің кім екені ашылып қалды. Және те, мана сана сезімдері ауысуына, қоғамға қайтадан қарауына, то есть өздерін переформатирование жасауға, оларға деп айтайық, жақсы көмек со Сирияға барып келгені болды. Неге? Ылжи джихад дейміз. Олар оны көріп келді. Ылжи халифат. Олар оны көріп келді. Мұсылмандар бір дене деп айтылады ғой. Бір дене сияқты. Олар оны көріп келді. Ол жоқ. Қазақ жамағаты, өзбек жамағаты, Азербайжан жамағаты, тіпті қазақстандықтардың өздері де сол сонда бөлінген. Соғысып кетеді. Кіммен соғысында білмеймін. бағана батыс жамағаты анау мынау. Батыс жамағаты анау мынау. Енді мысалға келген қыздармен бір сұхбаттасқанда сөйлескенде ол айтады, бізде дейді, біздер соншама таңғалғанымыз дейді. Біздің қазақтарға, бір өңірдің қазақтарына соншама таңғалғанымыз дейді. Бомбылап атқанда дейді, адам өліп атыр. Бомбылап атқанда біздер дейді, бала шағаларымыз, біздің күйеулеріміз бізді бірінші бомбылап атқан сол бағанағы алаңнан алып шығуға балдарымызды бәріміз машинаға нетіп атқанда, ал кейбір қазақтар ең бірінші азық түліктерін шығарып атыр дейді сол зонадан, бомбылап атқан зонадан. Азық түліктерін шығарып болып, қайтадан келіп, бағанағы әйел бала шағаларын жинап дейді. Біз соны көрдік дейді. Азық түлік біткеннен кейін дейді. Біз шөп жедік дейді. Балдарға өзіміз шөпті жұлып татамыз дейді. Аш болмаса соны витамин деп береміз дейді. Витамин деп береміз дейді. Мысалға келгенде, мұнда келгенде, бұл жерде өте бағанағы тамақ жағынан да басқа жағынан да имамдардың көмектері керемет болды. Жамағаттың деп айтайық. Неге десеңіз, имамдар енді өздері барып сатып алған жоқ, жамағат сол, мешіттің жамағаты. Сол бағана қаражат жағынан тамағын алып келіп сол мешіт таратқанда оларға да сол тамақ тиді. Бірақ сол тамақ бола тұра ана кейбір балдар сол анасы айтқан мынау шөп, мынау гүл витамин же деген ауылға келіп сол бағанағы жемейтін гүлді жеп іштері бағанағы интоксикация болып скорый шақырып тазартып алған жағдайлар бар. Шөп күйреніп қалған дейсіз бе? Шөп күйреніп қалған. Ана мамаларына қалып қойды, айтқан, балдар мынан жеңдер, мынау витамин деген бар ғой. Міне соншама сондайға үйреніп қалған бар ғой. Жалпы бағана айтып отыр ғой, Асекен, мен біздің Қазақстан практикасы мықты деп тұр ғой. Мен ойлаймын, біздер қазақ болғасын, өзіміз болғасын, мемлекет мүмкіндік беріп отырған болар деп та, енді біздің қазақтар ғой, жаңағыдай дүйлер деген сен енді мәселе тым демекші, ол жерде халық көп қой. Батқан шкім-шкім жанашмайды, орыс ол шешенге жанашмайды деген сияқты не ғой. Не, Асеке, сізге енді мынандай бір не сұрақ. Біз енді білесіз ғой, мына жер шапағат дейтін не болғаннан кейін, қор болғаннан кейін деструктивті қалай? Деструктивтік. Деструктив, мен сіздердің алдарында айта алмадым. Деструктивтік. Теріс ағымдармен айналысатын мекеме болғаннан кейін мынандай сұрақ туып тұр. Тағут деген кім? Осы туралы кішкене мағлұмат беріп жіберсеңіз. Мен бірінші сұрағыңызға жауап берейін. Жалпы ислам тарихында адасып жүріп, әртүрлі ағымдарда жүріп, содан кейін қайтқан көптеген ғұламалар бар. Солардың ең ішінде ең атақты әйгілі ғұлама ол имам Абул Хасан әл-Ашари деген тұлға, ғалым. Қазіргі таңда мына бізге Египеттен келіп жатқан ұстаздар, біраз мұсылман елдерінің негізгі ақидадағы ұстанатын мектебі Ашари ақидасы. Ол кісі білесіз 40 жасына дейін Муътазила ағымында болған. Муътазила деген ол да кейде сол радикализмге бет бұрып, михна деген нәрсені ұйымдастырған. Яғни көптеген ислам ғұламаларын қинаған, оларға қарсы зорлық-зомбылықты қолдануды заңдастырған бір ағым еді. Билікке арқа сүйеп осындай жағдайлар болған. Сол кісі мысалға 40 жыл сол ағымда болып, белгілі үлкен ғалымы Али ал-Jubayi деген кісінің алдына сабақ алып, дәріс алып, соның ең былай айтқанда мықты шәкірт еді. Кейіннен Али ал-Jubayiге сұраған, Абу Али ал-Jubayi ма? Ал-Jubayi'ден белгілі бір сұрақтар сұраған, ол кісі жауап берілмегеннен кейін толық бұрынғы Муътазила көзқарасынан бас тартып, осы өзіміздің дәстүрлі сүнниттік бағыттағы жолға қызметін атқарған, қалған өмірі полын соған арнаған. Сол үшін ондай примерлер бізде ислам тарихында бар, керісінше мысалдар да бар. Кәдімгі өзіміздің әхлі-сүннет ғұламасы болып жүріп, кейін мысалы Имран ибн Хаттан секілді бір Бухаридің риуаятшылары бар. Ол кісілер кезінде дұрыс жолда жүріп, кейін үйленіп бір харижит әйелге, өзі харижит болып кеткен. Ондай фактілер да бар. Сондықтан бұл процесс ислам тарихында негізінде болмайды. Біздің имам Абу Ханифа мысалға, мына шапағат орталығы қазір дерадикализация бинасы. Біздің имам Абу Ханифа 27 рет Басраға белгілі бір ағымдар болған сол кезде, Қадария сағында басқа ағым. Солармен диспут жасау үшін 27 рет Басраға барған. деніледі. Мысалға, сол мұраны қазіргі таңда осы шапағат секілді, нұрлы білім секілді, ансар секілді әртүрлі облыстарда қорлар бар. Солар сол Абу Ханифаның мұрасын Басраға барып, негізі сөзіңіз ауызда. Ол кездерде өте көп діни бағыт, философиялық, саяси, діни бағыттар өте көп болған. Қазір ол бір ғана біз сәләфизм дейміз ғой. Ол кезде неше түрлі шииттік, радикал, не бір сорақы бағыттар болған. Дәхрилер болған. Құдайға сенбейтіндер Абу Ханифа мен. Асеке, вот сол кезде сол кісілер осындай диспутқа, сұхбатқа келгенде олар да бүйтіп ойлаған шығар, қазіргідей де бұл бітпейтін шығар деп. Бізге шейін болған мәселе, исламның тарихында болған мәселе, енді бұл қай жылдары болған баса тартылыс келе жатыр, бір-бір жағына тартып ана ағымдар дегендей де, әлінге шейін 21-ші ғасырға келдік, 21-ші ғасырда бұл әлі келе жатыр. Бұның шеті бар ма, жоқ па? Кім біледі? Бұл кез келген нарықтың, кез келген, ол идеологиялық нарық болсын, экономикалық нарық болсын, ол жерде бәсекелестік болады. Өз бір конфессияның ішінде конкуренция болады. Діндер арасында конкуренция болады. Прозелитизм деген ұғым бар. Сондықтан жалпы адам, кез келген адам, бұлай бір белгілі бір бәсекелестік болған кезде ғана дамиды. Жалпы кез келген қоғам, өркениет, осындай бір әдістерден, нелерден, сатылардан өтіп, қоғам дамиды. Әхлі-сүнна қалай дамыды? Мысалға, әхлі-сүннаның бұрынғы өзіміздің классикалық кітаптарды оқысаңыз, оппоненті мықты болды. Муътазила деген оппоненті мықты болды. Муътазила деген кезінде бір ағым ғой, бағанағы айтып кеткен. Бұл Муғтазиле деген өте мықты бір ғылыми, сосын билікпен өте жақын, сондай бір мықты мектеп болды. Соның оппоненті ретінде әхлі-сүнна дамыды. Егер мына Муғтазиле болмағанда, бізде мүмкін қатты ондай ой, рационализм, ақыл деді Қайрат ұстаз, осындай нәрселер мүмкін даммайтын еді, қалып қалатын еді. Бірақ оппонент мықты болғаннан кейін, бір жағынан Муғтазиле, екінші жақтан харижиттер, үшінші жақтан қадариттер, төртінші жақтан әр түрлі осындай ағымдар болғаннан кейін әхлі-сүннет өзіміздің сүнни бағытты қазір ислам әлемінің 85%-ын құрайды. Сондай мықты бір идеологиялық дейміз, идеялық базасын қалыптастыра білді да. Ал оппонент болмаса ол қалай дамиды? Салафизм болмаса да имамдар қатты дамымас еді. Салафизм болмаса, мысалға, қайрекеңдер қазір-қазір жақсы-жақсы мамандар шығармас еді. Я сол адам шығарып атыр қой, тұр, адаммен соны жүре берейік деп бар ғой. Қазақстанға адамдарды толтырайықшы деп. Ол былай ғой, мысалы спортта қарсыласыңыз неғұрлым мықты болса, сіз соғұрлым қатты дайындаласыз. Егер сіз қарсыласыңыз әлем чемпионы болса, сіз соған сәйкес дайындаласыз. Бұл жерде әлемдік идеологиялар бар. Бұлар глобальный. Бұлар бағанағыдар жергілікті болмысты, идентичності бағана жоқ қылатын идеологиялар. Енді біз өзіміздің қазақы жергілікті болмысымызды шегелеу үшін идентичный соғысы болып жатыр да, идентичный болмыс соғысы. Қарсыласымыз глобальный. Глобальный болғаннан кейін оның артындағы қаражаты, оның артындағы саяси күштердің ықпалы бізден әлдеқайда жоғары. Медиа тұрғысынан, мысалы сіз айтып отырсыз, бір айдың ішінде 2 миллион контент материал шықты. 2 миллион контент шығару үшін біз бүкіл мамандардың барлығын жиналсақ шығарылмаймыз. Неге? Ана жақта қарсыласымыз идеологиялық тұрған бірінші глобальный, глобалистский бұл айтқанда. Жергілікті бағанағы идентичность сыпырып тастайтын. Екіншіден осында артында үлкен қаражаттар бар, үлкен күштер бар, саяси кіркейбі көптеген ойындар бар, геосаяси ойындар бар. Сондықтан бұл жерде бағанағыдай не дейміз енді? Шеті жоқ дейсі, е? Шеті жоқ. Терминдер көп білетті, кейбір терминдер өші таныс емес қой. Сол үшін тағут дегенімізге келейді. Тағут жалпы мына радикализмде көп деген ұғымдар деформацияға ұшырған. Кез келген сөздер, кез келген тағут болсын, джихад болсын, бағана айтып кеттім, джахилия болсын, әл-уәла, әл-бара болсын, көп деген. Деформация деген, сондай. Бұрмаланып кеткен ғой. Мысалға, пайғамбарымыздың кезінде бір термин, бір мағынада қолданылады, келесі ғасырда басқа мағынада қолданылады, одан кейін осылай ауысып. Мен бүгін сондай мысалдарды бердім біздің жусанмен келген әйелдерге. Мысалға, орыс тіліне алатын болса, қазір бір екі өсімдік туралы мысал берейін. 30 жыл бұрын сізге капустаң бар ма десе, капустаң бар. Бәрі ойлайды, ана капуста, жейтін капуста бар ғой. 40 қабат. Вот. Немесе лимон дейді. Лимон бар ма сіздің үйде дегендей? Лимон бар ма? Лимон деп мен ал қазір жастарға капустаң бар, лимон, екі лимон тұрады деп айтсаң, уже басқа мағынада қолдан. Тура секілді бұл жерде де заман ішінде бұл терминдер көптеген деформацияға ұшыраған. Кейбір терминдер жалпыландырған. Произвольно дейді. Кейбір терминдердің керісінше ауқымы тарылтылған. Мысалға тауыт осындай негізінде ауқымы тар болған бір ұғымды радикалдар кеңейтіп берген. Бұл термин біздің дәстүрлі діни бағытта біздің Хазіреті Омар Сақаба болсын, ат-тағуту хуа шайтан деген. Тағут ол шайтан деп мағына берген. Имам Малик ат-тағуту ма юбаду мин дунилла. Алладан басқасына табынатұғын пұттар деген мағынан білдірген. Табари тәпсірін арсаңыз, ол жерде сиқыршылар деген мағына шығады. Сиқырмен айналсаң, қазір өкінішке орай көп өкіпті ғой. Ол сиқырмен айналсатын адамдар тағут деген. Сосын бағанағыдай теріс үкім шығаратын судьялар, нахақ жолдан адамдарды соттап жіберетін судьялар. Былай айтқанда залым судьялар деп айтуға. Залым қазылар. Міне осындай мағынасы бар тар ауқымды бір термин еді. Кейін бұл 7-ші ғасырда ең бірінші Ибн Qayим өзінің кітабында бұл терминнің ауқымын кеңейте бастайды. Бұл терминді құлшылық жасалатын мағынадан шығарып, бағанағы Хазіреті Омар, біздің әсіресе Матуриди тәуилат әхлі сунна деген кітабында бұл терминнің өте тар мағынасын береді. Тағут деп, шайтан немесе пұт деп мағына береді. Сосын 7-ші ғасырда Ибн Qayим деген кісі келеді, бұл сөздің ауқымын кеңейтеді. Не дейді? Мабуд, мута, матбур деген бұл терминді үшке бөледі. Құлшылық жасалатын, итағат етілетін әрбір бағанағы басшы және матбу артынан ерілетін әрбір тұлғаға осы сөзді тағут деп айтады. Соның ішіне, содан кейін кім бұның ішіне кіріп кетеді? 90-шы жылдарда біздегі кейбір радикалдар Абу Ханифа матбу, сол үшін тағут ол деп айтып жүрген кезеңдер болды біздің радикалдардың ішіне. Мута деген итағат етілетігін, басшы, билік. Бағана олардың көзқарасына сәйкес болмаса болды, ол тағут болып кетеді. Тағут болып кеткеннен кейін оның бүкіл бюджеті, оның бүкіл әкімшілік жүйесі бәрі тағут болып кетеді. Содан анау мектептегі еден жуып жүрген техничкаға дейін тағут болып кетеді бәрі. Көрдіңіз ба? Сол үшін мына тағут деген жалпы осындай тұғиян деген түбірден шығады. Калла иннал инсана ля ятға, адам баласы шектен шығады деген, шектен шығушылық деген мағынаны білдіреді ғой. Бір тажауызул хат, бір белгілі шекті асып кету дегенді білдіреді. Міне осы сөзді қазіргі радикалдар одан артық кеңейтіп, бүкіл мысалға өздерінің бағанағы көзқарастарына сәйкес келмейтін кез келген әкімшілік жүйені, кез келген идеяны, мысалы патриотизм. Радикалдардың қазір кітаптарын оқысаңыз, олар айтады, патриотизм ол тағут дейді. Кімде-кім патриотизмге шақыратын болса, ол тағутқа шақырып жатыр деген сөз. Яғни шайтанмен барабар бір ұғымға шақырып жатыр деген сөз. Көрдіңіз ба? Ұлтшылдық. Енді Құранда Алла Тағала әрбір ұлтты не деп жараттым? Инна халақнакум мин закари ва унса ва жаалнакум шуубан ва қабайла литаарафу дейді. Бір-біріңізді танисыздар деп ұлт-ұлтқа, руруға бөліп қойдым дейді Алла. Бұл Алланың сүннеті. Сахабалардың ішінде бағанағы Хабаши Билал болды, Руми Сухайб болды, Сәлман Фариси болды, Ат-Тайми болды, Абу Бакр мысалға. Сағда осыны әрбір өзінің руын немесе ұлтын бағанағы астын сызып тұрып, өзін представлет еткен ғой көптеген сахабалар. Абу Муса әл-Ашари секілді. Ал қазіргі мысалға ұлтшылық десең, бағанағы мен сізге айтайын, 2011 жылы осы Ақтауға келгенде балықшы деген елді мекенде семинар өткізіп жатырмыз. Сол кезде бір жас жігіт тұрды да сұрайды, біз мұсылманбыз ба, қазақпыз ба? Анау екі ұғымды бір-біріне қарамағай шығып қойған да. Көрдіңіз ба? Сонымен біз айттым, бұл екі ұғым бір-біріне қарамағай шығым емес. Сен мұсылмансың да, и сол кезде қазақсың да. Мен саған қазір айтсам, сенің руың кім? Ол кезде ру адай болды ғой деймін сол сұраған кісінің. Мен сізге қазір айтсам, сіз адайсыз ба, жоқ қазақсыз ба? Екеуінің біреуін таңда десем, қалай қарайсыз ол? Логикаға сәйкес емес қой. Бұл жерде де тағут деген ұғымдар, жихад, жахилия, бағанағыдай такфир, хижра деген біздің негізгі деформацияға ұшыраған терминдер бар. Тағут соның негізгісі, және мына радикалдардың көзқарасында мына қоршаған ортаның барлығы өздерінен басқа бәрі тағут. Оның ішіне адамдарды, әкімшілік жүйені, заң жүйесін, одан кейін мына патриотизм дейміз, ұлтшылдық дейміз. Адам, объект, ұғым, идея. Каспиголд қолданбайды. Каспиголд өкінішке қолданады ол кісілер. Тео да ашады, Каспиголд та қолданады. Дегенмен осындай үлкен проблема. Жұмысқа орналаспайды мысалға. Салық төлеуден мейлінше қашады. Неге? Біздің мемлекет, жалпы кез келген мемлекетті, тіпті Сауд Арабияның өзін тағут деп есептейді олар. Енді телеграмда әртүрлі радикалды топтардың нелері бар. Мен мысалға қазір Германияда түрмеде отырған Атыраудың бір жігітінің телеканалын білем, телеграм каналын. Ол ол жерде Саудияға такфир жасап отыр. Қазақстан былай тұрсын, Саудияның өзіне такфир жасап отыр. Қаяқтың азаматы ол? Атыраудың азаматы. Кезінде осы жақтан Чехияға көшіп кеткен жігіттердің бір лидері. Германияда бір түрмеде отыр, бірақ соның өзіне телеграмнан не жазып отырады? Бағанағыдай пост не жазып отырады. Қазір Бельгияға өткізді ғой деймін. Мен енді ол ақпаратты Бельгиядағы бір түрмеде отыр менің білуімше. Жалпы ол ақпарат анау шетелдік бір үлкен конференциядан естідім ол ақпаратты. Енді рекламасын жаспай-ақ қой, атын атамай-ақ қой. Атыраудың жігіттерінің рекламы жасап жібердіңіздер. Енді бар болған шетелде жүр дейсіз ғой. Мәселемен біз айналысып жүрміз. Шетелдің түрмесінде отыр. Ол кісілер мен сіздерден ИГИЛдің өзіне такфир жасап қойды. ИГИЛге такфир жасап қойды. Сосын ИГИЛ енді өзі такфир жасап жүрген ұйым ғой, террорлық ұйым. Оларға біреу такфир жасаған кезде олар сасып қалды. Содан кейін бағанағы атыраулық жігіттің түрмеде бір құжатқа қол қойғанын іздеп жүрді бұлар. Себебі анау бір кез келген құжатқа қол қойса дейді, демек ол тағутпен бір связи бар деген сөз. Сол қолын іздеп жүр ғой сол жігітті. Сондай деңгейге дейін, себебі ол адвокат келеді мысалға, қол қойса. Следователь келеді, ознакомься қолы. Бір-бірін такфирге шығарумен айналысып жүр ғой. Сол үшін жүр ғой. Ата-бабаларымыз айтады ғой, бір жақсы сөз бар. Әй, шырағым, айналып бітейін, ақылға сал дейді. Ақылға сал деген сол, ақылыңды қос деген ғой. Тағут сол сондай деңгейге дейін түсіп кеткен ғой бұл. Бір адвокатпен отырасың, қол қоясың адвокатқа. Следователь келеді, сотқа қол қойсаң болды. Сен, демек, тағутқа күфір жасамадың. Жалпы тағут деген Құранда 8 аятта өтеді, бірақ бағанағыдай біздің дәстүрлі діни танымда ондай қазіргідей радикалдардың кең ауқымда түсіндірілмеген тар өзінің ауқымы бар. Шайтан, пот, бағанағы залым қазы, немесе сиқыршы, джип деген ұғыммен қатар келеді кейде. Осының барлығын сол үшін кеше мен бұл осы тақырып бойынша да біз не жүргіздік? Тестирование. Бұл тақырып бізде 3-4 рет қайталанады. Тағут деген не? Тағут деген мабуд, мута, матбу деген үш арабша термин бе? Жоқ, ол шайтан ба, пұт ба дегендей осыны. Сол өте маңызды мәселе, жалпы бұл туралы мен енді Қайрат ұстазға да айтармын, студенттерге де айтам, бұл туралы бір жақсы магистрлік диссертация жазылу керек. Осы тағут деген ұғым, жахилия деген ұғым, мысалға, ал-исляму яхдиму макана қаблаху деген хадис. Біздегі мына ең үлкен проблеманың біреу қазір түзету мекемелерінде. Адам мына изнасилованиямен кіреді мекемеге, сотталады. Сол кезде ислам өзінен бұрынғы күнәлардың кешірілуіне себеп болады деген хадис бар. Жояды. Ислам бұрынғы күнәлардың бәрін жояды. Сол кезде бағанағы біреудің ақысын жеген, немесе бағанағы бір жаман статьялармен сотталған кісілер түрмеге бағана тергеу болған кезден бастап бұлар бағанағы ағымдарға кіріп жатады. Сол кезде деформация. Бұл хадис жалпы біріншіден харби деген санаттағы адамдарға айтылған. Яғни исламға қарсы соғысып жүрген адамдарға айтылған. Амр ибн Ас, Халид ибн Валид секілді сондай бір тұлғаларға айтылған. Бұлай қарапайым жүрген адамға айтылмаған. Біріншіден. Екіншіден, бұл хадисте ислам өзінен бұрынғы күнәларды кешіреді, жояды деген хадисте Алланың ақылары туралы айтқан. hukukullah. Ал енді хукукул ибад болса, мысалға, мұсылман болмаған адам бағанағыдай қарыз алған болса, немесе бала шағасы бар, белгілі бір басқа да договормен бағанағыдай бір кісіге мынандай жасап берем деді. Бұл хукукул ибад, құлдардың ақысы. Олар кешірілмейді. Қарызыңды қайтарасың, договорыңды орындайсың. Некең болса, некең бағанағы болса, ана жақ уасани болса, ол неке бұзылады дегенде осындай хукукул ибадқа байланысты, құлдардың ақысына. Осының барлығы, өкінішке орай, осы тағут деген сөзді орысша айтқанда произвольная генерализация дейді бұған. Бір еріксіз жалпыландыру дейміз ба қазақша, осы тақырыптан туындайды. Осы тақырыпты дұрыстау біздің негізгі, енді 10 шақты біздің әдісіміз бар, соның бірі осы тағут мәселесіне байланысты. Керемет жауап. Рахмет. Жалпы енді негізі жағы деформация дегенде кез келген тілдің өзі, тілдің табиғаты бар. Баяу процесс, тілді дамиды. Тілді тірі нәрсе ғой. Тілді дамиды, өседі, өнеді, бірақ баяу процесс. Сол сондықтан енді ол мүмкін жағдай дұрыс емес мағыналарды қамтуы мүмкін. Сол сияқты дұрыс мағыналармен де тіл өзгеруге ұшырайды. Өзгеріске ұшырауы бұл жерде деформация деп отқаны. Бұрмалану емес тек қана. Өзгеріске ұшырайды. Немесе оның лексикалық, семантикалық несі қоры байыт. Мысалы, бір сөз, ол енді ислам ілімдерінде де бар. Мысалы, Құран ілімдерінде кейбір салалар бар. Ол тілдің кейбір сөздерді Құрандағы зерттейді, мысалы. Немесе кейбір, мысалы, имамдың өзін алайық, жал қарапай, имам деген, имам Абу Ханифа кезінде имам деп үлкен тұлғалар, қазіргі имам деген сөз сәл естілетін болса, мына қоғамда имам деген кезде бір мешіттегі намаз өтіп беретін имамды айтады. Ал Абу Ханифалардың заманында имам деген кезде ол басқа әсер қалдыратын. Мысалға, басқаша сөз, басқаша естілді. Қоғамына қарай ол сөздер әртүрлі. Мысалы, джихад деген кезде, пайғамбар заманында джихад деген сөз естісе, мүлдем басқаша әсерде болды. Қазіргі джихад десе, сәл жаңа айтқанда деформациялар бар. Дұрыс та, бұрыс та, оған уже нәпсімен күрес, білім жолындағы деген сияқты көп акценттер беріліп жатыр. Өйткені қару мен джихад жоқ қойды қазір көп. Мысалы, тағы басқа. Сондықтан тілдің бұл жерде өте маңызды түсінуде, қазіргі дұрыс емес түсініктерге де, дұрыс түсініктерге де тілді білу, тілдің жағы мазмұнын, семантикасын түсіну аса қажет болып тұр ғой. Мына, Қайреке, мына біздің бір әңгіме есіме түсіп кетіп отыр. Мына біздің атыраулық бір имам қажылыққа барды. Атыраулық бір имам қажылыққа барды. Сол барған кезде, енді Атырауда ол кезде, сол кездері, сол бағанағы 2000 жылдары ғой енді, сол кезде қазір кішкене имамдарға жақсы айтылып, ол кезде тіпті атылып тұрды ғой, оны білесіздер ғой. Ана теріс ағымдар, ана бізде оқиғалар болды, намаз оқып атқанда, такбир жасағандан кейін барып, имам ана барып, ана арттағы тұрған жамағат балағын қайырып, имамның сосын барып өздері тұрып сол кезде барғанда араб еліне түскенде осылай отыр едік дейді, сон біреу бағанағы нетіп қалды дейді, естіп қалды менің имам екен дейді, араб елінің өкілі адамы. Мен анандай арабтар бағана дұрыс құрмет көрсетті дейді, мен анандайды құрметті көрген жоқпын. Сонда имам екенімді мен имам деп айта қойып еді дейді, имам деп, мынау біздің имам деп айта қойып еді, таныстырғанда мә имам алға қарайшық деп мен соншалықты таңғалған, мен ондай құрметті өз қазағымнан көрген жоқпын дейді. Сонда сіз айтып отқан бағанағы имам Абу Ханифа мен имам, жалпы айтайық, Атыраудағы имам деп айтады, екеуі имам деген сөздің екі мағынасы, олар басқаша түсініп отыр. Имам дегенде біз басқаша түсінеміз. Біріншіден контекстке қарай сөздің мағынасы өзгеруі мүмкін. Мысалға, контекстке қарай дін деген Құранда бірнеше жерде келеді, әртүрлі мағынада келеді. Рух бір жерде ол Құран, бір жерде Жебрейіл, бір жерде кәдімгі рух деген сияқты, ол 17 жерде 17 түрлі мағынада келеді контекстке қарай. соған қарай сосын контекст дегенде енді әр заманның контексті болады тұр жоқ. Ол жаңа айтқандай 7-ші ғасырда ол сәл басқа. Мысалы пайғамбар заманында тасуир мен қазіргі замандағы тасуирді салыстырмайсың ғой енді сурет түсіру дегенде. Құрметті ағалар, ағаларды сөйлейік. Алла разы болсын, ұстаздар, докторлар, келгендеріңізге үлкен рахмет. Осымен енді айтатын нәрсе көп. Ол шексіз кете беруге болады. Бірақ иә, уақыт қымбат нәрсе. Шамалы мен тарих туралы айтайын дегенім, жалпы тарихи сана туралы. Қысқаша айтып кетейін, себебі бүкіл мынау круг 13-ші ғасырдан бастап жабылады да, сол кезде гештальт жабылады. Енді білесіз, Атыраудан кезінде мен арнайы Египетке бір беріш ағамен, үлкен кісімен Египетке барғам. Арнайы. Ол кісі маған Султан Захир Рукниddин Бейбарстың беріш екенін дәлдеп бер деді. Бүкіл бағым. Бір ай жүрдік сол, бір ай жүрдік па, білмеймін. Біраз жүрдік сол Египетте. Бүкіл кітаптарда қандай кітап жазылған болса, соның бәрін почти алдық. Ибн Абдузахирден бастап, өзінің секретарына ал-Юнини, ал-Мақризи, ал-Айни, Бадр ал-Дин, соның бәрін алып келдік. Ибн Тәңірберді біздің сол жақта жүрген аталарымызға. Содан кейін ал-Айнидің Иқд ал-Juman fi Tarikh Ahl al-Zaman деген кітабынан тауып алдық. Жазат Zahir Rukniddin Baybars, Ал-Қифшақи, Барч оғлы. Сосын ана Ал-Айни жазып қойған. Бифатхил бай деп қойған. Солай жазып қойған. Деген не үшін бұны айтып отырмын? Бұл тарихи сана, кейде адам бұны білмесе, мен мына кімдерге де жусандықтарға айтсам, көбісі хабары жоқ мысалы. Ол кісі қазіргі дәстүрлі болып есептелетін 4 мазхабты шегелеп кеткен тұлға. Ал-Асқар университетін Фатими деген шиялық ағымнан алып қойып, қазіргі ислам ғылым мұнарасына айналдырған сол кісі Захир Рукниddin Бейбарс. Осы маңайда өмір сүріп жүрген Берке Хан бар, қайнатасы. Қайнатасы ислам қабылдайды, Берке Хан. Осы сарайшықта жүрген кезінде, осы маңайларда жүрген атамыз ғой, Алтын Орданың ханы. Мысалы, сол кісінің күйеу баласы болғаннан кейін, ол кісінің атымен Меккеде, Мәдинада, Каирда, Дамаскта хұтпа оқыды. Осы жерден шыққан екі тұлға осы өңірден құтпа оқыдады. Мен Нұр-Марактағы кейде арабтарға айтамын, сендердің осы жерге келулерің кезінде біздің бабамыз Әл-Асқарды сендерге ана шииттерден алып берді, сендерге тазалап берді. 4 мазхабты шегіліп кетті ана жерге. 4 курси құрды. Ханафи, Шафии, Малики, Хамбали. Қазір сол арабтар бізге келіп жатқан Әл-Асқардан өздерді айтты ғой. Өздерді айтады. Борышын өтеп жатыр. Қарызымызды өтеу парыз деп сөйлеген біздің ректор. Ашеке, мына сіз айтып отырсыз ғой, Египет, мен бір оқиға есіме түсіп кетті ғой. Бірақ сіз анандай күшті-күшті тұлғаларды айтып отырсыз. Бір оқиғаны айтайын. Египетке осыдан бір 8 жыл бұрын ба, сондай жол сапарымен сол бір айға бардық. Бір айға барып, сосын бағанағы ол кезде сол бір намаз оқығаныма 1-2 жылдай болған болар енді. Ол кезде бәрімізде намаз оқығасын кішкене басқа бір сезімде жүресің ғой. Ой, мен иман деген бана зашкаливает, бана бәріне бисмилля деп, бана неге сапаскай дегендей бірдеңені білдіріп қоймайын деп. Содан неге бардық, сол гостиницада намазымды оқимын, сол бана атырауша нетіп, бана 210 градус намазымды ұрып жүрмін. Атыраудың компасымен ұрып жүрмін, бағана 210 градус оны басып жүрмін. Комнатта өзім, есікті ашық болған әріптестерім басыма соғады, ойбай, намаз оқыпсың ба деп есік жауып қояды бағана. Мен сол 1-2 күн болды, сосын маған айтады, сен неге мына Шарбақта мешіт бар ғой деп айтты маған. Қайда мешіт бар? Оларда енді әрбір гостиницада мешіт бар ғой, әрбір бағанағы квадрат жилой неде бір құйттай болса да мешіт тұрады. Ойбай, налдайды деп бағанағы шам намазына бардым. Мұна барғанда қарасам, кішкентай бір мешіті бар екен, анау мынау мә, сосын мынау қалай салынған мешіт деп бүйтіп компасым шығарсам, баше менікі былай қарап тұр, мешіт былай, баше былай қарап тұр. Сосын намаз оқып болғаннан кейін бағанағы имам болып сол жердегі бағанағы имамдыққа атқарып жүрген постоянно бір жас жігіт сол бағанағы намазға шығатын өзі. Соған бәрі жамағат кеткенден кейін ананы шығарып алдым. Мен арабша жоқ қой енді, бірақ түсіндіріп жатырмын. Меккің деген мынау ғой, міне қарашаш мынау, Меккің мынау. Сен қайда оқып жатсың? Мынау мешітті қалай салдыңдар деп анаған бастым мен бар ғой. Bende bir varsatamızın nelerimiz, urpaklarımız, ana degen urvatır go. Aytıp ketüň gerek go. Sokmasam da aytyp aytyp ketüň gerek. Sodan soň bagana ana karayt meni tüsünbeyt, men aýtam, "Mine mekki, mine ana telefondan kompusumdy görsetip, kompuska karayt, näit turgan tüsünbeyt." Sosun kelişken çıkar menimen ya. Действительно kaydan kelgen o bir galym dep oylagan bolar. Sosun aýtdy. "Ya men bilmeýim" dedi. "Maga kalay salıp berdi. Men solay okup atyrym" dedi adam ya. Sol bir esime çıkıp ketdi. Egipet degen keri bana. Sol kişi misalga 4 mazhaptı şegilip ketken tulga sol kişi. Al-Asqar Universitetinin sünni bağıtqa ausuuna tikeli şeptiğin kiyini sol kezde Al-Asqar Universiteti. Sol kezde ol kişi maştabını oylagan go. Ana ağımdar ziyan keltirip atır. Solan bärin şektegen. Her türlü batıni bar. Bağanağı Zahiri degen iki türlü bağıttagı her türlü ağımlar bolgan. Soların bärin şektegende osu dästürli. Жалпы türküler biýlik etken кезде endi Mısırda emes, İslam äleminde Mısırda birinji kezekte Tuluniler boldu ogan deýiz. Keyin Mamlukler soňra Al-Azhar nege bilim kubulası retinde mesela türküler köp yıllar keyin Osmanlı imperiýasynda ykpal ol jakka şeýin bardyp onu Aljer, Tunis'ke deýin Marokko'ga deyin. Sol кезде türküler Maturidi akidası, Hanafi mezhebi ғой жалпы. Бірақ олардың инсаф дейміз ғой, инсаптылығы Al-Azhar'ға не түрк тілін кіргізген жоқ, мәжбүрлеп. Не бір ғана мезхеп акцент Ханафиге, Матуридиге бергізген жоқ. Ғылым қалай қалыптасты, сол қалдырды. Бірақ ықпалы болды, мүмкіндігі болды жағы әсер етуге. Ol жерге түрк тілін енгізіп қоюға, ханафилендіріп қоюға, акцент беріп қоюға мысалы. Бірақ тарихта бұл өзіндік бағасын беруге түркілерге, яғни ондай бір ғылымға қиянат жасаған жоқ. Жаңа айтқанда 4 мектеп сақталды, ғылыми несі сақталып, солай Al-Azhar әлемге үлкен тұлғалар шыққан. Nur-Marak университетіне сол Египеттің докторлар, ғалымдар келіп, өздері қаражаттармен келіп оқытып атқанына да сол нелерін беріп атқан шығар бағанағы. Енді қарыздарын өтеп атыр. Қарыздарын өтеп атыр. Қорытынды айтып кетейінші, осы тақырыпты не үшін бастадым мен? Мен осыдан 2 жыл бұрын Өзбекстанда болдым. Өзбекстанда жалпы 4 ислами жоғары оқу орны бар. ВУЗ дейміз. Және бірнеше тікелей президенттің бұйрығымен ашылған ғылыми зерттеу орталықтары бар. Қазір дамып жатыр. Скопусқа бір журнал кіргізейін деп жатыр. Тағы да басқа осындай. Ресейде болдым осыдан 2-3 апта бұрын. Ресейдің ішінде әрбір субъектіде, ислами субъектіде университет бар, ислам университеті. Қазіргі таңда Ресейде 12 ислами вуз бар. Бізде енді мен жүрген жерде, әр облыста жүрген жерде айтам, кем дегенде мамандық ашылу керек деген. Мысалы, сіз Ақтөбеде оқыдыңыз, оның негізгі себепшісі ретінде мына Қайрат ұстаз екеумізді сол кезде айтқан мамандық ашылу керек. Неге? Әр өңірден мысалға кейде Алматыға қаражат жетпеуі мүмкін баруға, кейде жағдай семейный жағдай болып қалуы мүмкін, әрбір жерде. Сондай бір мамандық ашылып, Захир Рукниddин Бейбарс атында бір кем дегенде мамандық ашылу керек бір университетте деп ұсыныс жасайын деген ғой сізге дін істері басқармасының басшысы ретінде. Бізде негізі ол әңгіме көтерілді ғой. Ол әңгіме көтерілді, сол мамандар тапшылдыққан ба, сол үшін ашылмай жатыр. Былай істеу керек, мына батысқа, осы батыс регионына бір сондай мамандық болмаса, Атырау, Ақтөбе. Біз негізі ұсыныс бердік, батыс регионына негізі Атырауға дедік. Біз айтамыз, радикалдар көп, сол радикалдар көбеймеу үшін не істеп жатырық біз? Біз айтып жатырық, мағанағы білім ордасы ашылу керек бізде. Бізде медресе жоқ. Бұл жерде мына неден қорқады? Ертең бізде университет ашылғаннан кейін ол жерге барлығы түсе алады. Ақтөбеде ашқысы келді ғой кезінде. Бірақ бір қорқыныштары мына радикалдар ертең оларды біз мамандандырамыз, бәріне диплом береміз. Олар да келіп отыр. Мына онда мағанағы не сияқты сіздерде мынандай қалыптасып қалған ғой ой. bilim bergеннен кейін бұлар бізге шауы мүмкін, радикалданып кетті деп. Көрдіңіз бе? Сондай отыр ғой. Бәрі оқиды ғой ертең. Оқыту керек. Бір радикал оқиын десе, сен запрет қоя алмайсың. Ол мемлекеттік вуз ғой өйткені. Ал мысалға 33 адам ба бізде шетелде оқып жатыр балдар, иә? Солар да мысалға альтернатива беру керек қой. Альтернатива жоқ қой бізде. Жоқ қой альтернатива. Біздің батыста жоқ қой жалпы. Бар енді. А? Бәрін бір жерге жинап. Енді муфти хазірет айтты ғой бізге не деп, мен я филиал ашыңыз дедім. Және де я мына центр ашыңыз дедім. Нұр-Марактағы бар ғой центр. Подготовительный. Подготовительный. Кем дегенде? По противодействию экстремизму. Соны осыған уәде берді, ашам деді. Осыған өде беріп кетті, ашам осындай центр деп. Мен айтам, ашыңызшы, хотя бы осындай центр ашың. Негесеңіз ана қыздар жібергенде қандай немен келді, впечатление. Ал келгендеріңізге рахмет. Осымен біздің подкаст аяқталды.